Yeah. Так, жігіттер, бәршеге ассалаумағалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Ассалаумағалейкум, біздің дайы қайда? Дайын қайсысы? Таке. Қарман жігіттер, бар болыңдар, АВМ Скин, жолдас, Айша жолдасов, бар болыңға, сыйлада, қарбақ сыйла жігіттер. Алейкум, ассалаумағалейкум, өзіңе де рахмет, қарбақ сыйла алға, қалайсыздар, амансыздар ма? Ассалаумағалейкум, алейкум ассалам жігіттер, ассалаумағалейкум деп басау керек, да, фарқат солай басау керек. Ассалаумағалейкум, алейкум ассалам. Берен Елемесов, ассалаумағалейкум мега, алейкум ассалам. Мен бір, я? Я, сен бір екенсің, да? Берен Елемесов, да, сол PUBG, мен бір. Да, медал береміз. Yaxşı жігіттер, не десем болады? Берен Елемесов, сен активсің ғой? Зомби PUBG енді көріп тұрпын. Біріншісіне қуантайын, азаммен, я? Берен Елемесовқа модер беремен. И потом, 600 саған модер жазып қойш. Берен Елемесов маған жазып бер. Именно осы чаттан айдин жазсаң болды, өзім алам. Аламан. Қазақша кетіп қалды өзі тілім. Кітті ерінім қазақша ұқсап кетеді да, біздерін тілілеміз. Жігіттер голайға актив боламыз. Берен Елемесовқа азаммен 600. Ассалаумағалейкум, алейкум ассалам. Оқой Қансетбаев, бүгін ерте басамыз қой. Бүгін ерте басадық қой. Негізі айтылған уақыттан кеш басадық қой, жігіттер. Как не ғой біздерде Қарпақтан андай бар ғой, жігіттер. Айтылған уақытта именно тақап келеді. И болмаса кешігіп келеді. Сол мен айтайын деген жігіттер. Сол мен де қаралып бақпан ғой. Азғантай қарасып тұрың. Я жігіттер. И қалған уақытлардан үнемді пайдаланамыз. Давай, Дәулетбек PUBG. Сен де активсің что-то. Девил, да. Сен де актив бола бер ғана. PUBG Star, аха. Жігіттер. Сіздерге айди көп күттірмеген алда міне. Сіздерге сен емес, сіздер лайк басып қолдайсыздар жігіттер. Пип Клозер, что там? РП команда уже РП басып кеткен жігіттер. Ең арзан юз сервис бізде. Әмме РП команда ашып алған. Сіздерді еле кеш емес.
Сіздерді РП команда ашып алың жігіттер. И потом ең арзан UC бізден алсаңыздар болады. 50 000 сомға. Ең арзан ғой жігіттер, ең тез. Бір зат қоясыз ба ойынға. Да, неге қоймаймыз? Сіздер актив болсаңыздар РП-ға айланып кете береді жігіттер. Әзірше как 60 UC-тан қойылады жігіттер. Күнде қойылады. 60 UC-тан әрбір матч үшін. Әрбір матч үшін 60 UC-тан жігіттер. MVP-ға, топ 1 MVP-ға, ең жақсы игрокқа. Ол ұлыма алынбайды жігіттер, сол топ 1 MVP-ға алынбайды, и потом тағы бір затларға қосу керек, қайтып низатқа қоссақ болады жігіттер. Келің ойласамыз. Низатларға берейік юз. Сол кезде ешкім ұтылып қалмасын, и әркімге жетіп барсын. Да, и так ютубта актив болғаларға юз беріледі. Уже біріншісіне Берен Елмесов бірінші келді. Әр күні бірінші кеп, мен бірінші деп жазған адамға жігіттер. Мен бірінші деп жазған адамға 60 юз. Өзім берем. Да, добрый ғой. Ридва добрый ғой. Сіздер актив болып кетсеңдер, добрый көте берем жігіттер бізге. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Девил кеше топ 1-ге түспеді 60 юз. Девил 60 юз, топ 1-ге 60 юз тасталып берілді саған. Бір емес 2 рет тасталып кеткен саған. Салмадыңызға. Аккаунтыңды көр, бірінші ютубқа кірген шығарсың сен. Саған 2 рет салынып кетті бар ғой. Қайтарып берсең қайта. Ялмай салынбады деп айтады. Бірінші PUBG-ға кіріп көрдің бе Девил? Саған 2 рет салынып кетті салынғанда бар ғой. Актив болғанға 325 юз. Вай, бұл скилл адамдар 60 юз ала алмай тұр ғой. Сен как бірінші басылап бере жақсың ғой алып қой, сіздерге ID тасталып берілді жігіттер. Алам қоймаймыз. PUBG-ға кіреміз. Лайкларды ұмытпаймыз, кіріп кетеміз жігіттер. Дебил аккаунтыңды көр, саған салынды. Фарик қой, сен капитанның маған жалып етті ғой, мен сразу салып бердім ғой содан кейін. Менімше 2 рет салынып кетті саған, Девил. Так. Лайк, да, жігіттер, лайк басып қоямыз, кеттік. Бізде Праг, бірінші матч. Эрангел. Жігіттер, юз деген заттар толып атыпты жігіттер. Қанша юз керек, қанша ERP керек, сіздер актив болуыңыз керек болып тұрып па жігіттер. Маған самайсыз ба, Фархат саған салдым ғой. Қоймайсыздар айсыр. Қызық емес жігіттер. Актив болғаларға 2 реттен салып береміз. Қызық емес ол. Актив болыңдар. Лайк. Модер берш, Dark Sider, модер біздерді толып атыпты, орындар ешем, елем жәнем орын бар. Dark Sider, қазір келдің ғой сен, бірінші мәрте көп тұртқан сен. Уақыт аз қояма жігіттер, себебі қашан да салып кетті. Сол үшін тек кіреміз жігіттер. Давай. Бір мәрте о. Так. Жігіттер, ойынды ұмытып қоймайық жігіттер. Ойыннан ұмытып қоймайық. Дальше ойыннан күшейтек болмайды жігіттер. Басқа жаққа визит басауымыз керек ертерек. Біріншісіне ойларым жақсы болу керек. И потом жігіттер қолауларым жақсы болу керек. Нормальный. Қолап тұруыңыз керек жігіттер. Ешкім қолдамаса игрокlarымыз қалай ойнайды жігіттер ертең визит бастаған уақытта. Игрокlarımız. Так, дауыс барлығы саз, Это кайф. Кайф деген жігіттер. Кайф деген команда бар екен ғой. Серьезно, енді көріп тұрмын. Да, КНН кеше КНН и қайсы команда бар. Бәрі каналға жазып салып отырыпты жігіттер. Кеше МВП топ 1-ден бастап топ 5-ге дейін алған командалар жігіттер. Айырмаларыңыз алдыңыз, айырмаларыңыз или алмадыңыз, жетіп бармай жатыпты. МВП-ға юз алғандар. Ал как ұтқанлар, бірақ алып отқан жоқ или. Солар жету керек. И каналды көріп шығың, бәлкім сіздің атыңыз тұрған шығар.
еслеп көрің, топ 1-ден басқа топ 5-ке шығам. Ютубтан хабараттым да жігіттер. Отқан юсыңыз ама алмайсыздар. Яқшы, приятный просмотр. Мен лоббиға кірейін. Болды, удачи. Лайкфул, давай жігіттер. Брат, мен 2-ді қылып атырман, бірақ та активті. Білем ғой? Скилл. Так. Жігіттер, Цезаям стрим қылып атырыпты. Цеза. Так. Сосын бір затты ақпарат тапсырып бермеу керек қой. Кришадан кетіп отыр сол кезінде. Өзі кришадан кетіп отыр. Ушылай, молодец. Қалайсыздар дейді. Анар көп. Жақсы шүкір, қалай өзіңіз амансыздар ма? Қарақалпақтың несі бар деген болды. Человек паук geldi. Олабек. Сен Олабек көп заттан хабарың жоқ Олабек. Сен жоқта вай-ву адамдарға біздер үйге салып беріп тастадық. Сен енді келіп тұрсаң ғой. Таптың ба? Онша актив бол бәңе. Затты. Нені? Актив бол, саған да үйіс береміз. Әсі айта тұрғын. Біріншісі болмайды, екіншісі келіп жатыр деймін. Так, жігіттер, давай лайклар басып тастаймыз. Актив болып мәне. Тезірек 100-ге жетіп тастайық. Қаяқтан табасың, ертең үйге адам мама келеді. Жігіттер, 500 лайк жинайтын болсақ бар ғой. Егер не, қашандар 500 лайк жиналған күні, сол күнінен басап, күніне 5 әріп ойнатылатын болады жігіттер. Ахет қалды. Добрый, говори, жігіттер. Кірді ғой. Ақы көрек қой жігіттер, сірі қолдап отырсаңыздар. Қалай беріп қоямыз не қаламыз. Бітті ой. Бітті ой. Şöyle Mehmet Doyar. Saat 9 oldu mu? Жігіттер, тез басынан көте жақсы бе уақыт азғантай қойдық. Қайырды стат. Аяқта кайпта. Аяқта saat 5'te басталады не практор. Бәрі. 2 saat аттам ғой. Дауысың деген бір түрлі шықты, как ошол не? Наушникті ме, не жаттың? Вентилятордан ғой. Вентиляторда ауызға ұрып қойыпты да қазір. Яғай, қор телефонға ұрып тұрды. Бишара телефон қиналып қалды ғой 2 ай. Без вентилятор. Ханзо, қош микроң не алды отырсаң Ханзо? Давай жігіттер, 10.000 лайк, 10.000 деппін ғой, 10.000 лайк не жігіттер, қойбай. Короче, 10.000 ағайын болсақ бар ғой, сразу жігіттер не ашып кетеді. Веб-камера, сразу камераны қосам жігіттер. Гейм, как? Өпкелеп атыпты да. 21 уақыт көріңіз керек алды жігіттер. Күндегі ойнап жүрген састардың несіне өпкелейсің ол? Так. Оха, қане. Бұл лайк, жігіттер. Яқшы приятный просмотр. Как, теза PUBG, жігіттер, бұл лайк басып қоямыз, да? Да, теза PUBG. Яқ, мен жүк киіп жүрмен Darksider. Сол кейімді көрсеңіздер, мені естейсіздер ғой. Сезон прямойына кіріп лайк басып жүреді. Сен біздерге баспайсың ба? Сеза PUBG, жігіттер, ана яқта Сеза PUBG. Мен келді масылары көріп жоқ. Болды, зомби. Брат, түскен екен, измените. Айттым ғой, дебил, кеп. Мен жағымды ала бересіз, жігіттер. Болмайды ғой ғой. Ал, старат басып жүреді. Тима қалай жағдай, не қабар? Так. Дәулет, тұржыба аламын да? Екі атып қатар қой, жазып тастадым. Не жазға тастадым?
Құлай аман есен бека. Тәулік тұржып аламан да, бірақ бір мәрте атқазылғаннан талса бермеш, айтамыз. Так. Не хабар, не жаңалық дейм, Бару. Алдым. Так. Жігіттер, Артынан көре беретін оны адам секірмеді қойып бұл. тұрыңыз, сіздер ID пароль жасап отырыңыз онда модерлер. Какош? Так. Какош затенник о. Жібермейтін жерлерде Жақында жүреді достарымызға жібереміз, сіздерге тарқатамыз жігіттер. Аллах айтқасын андай телефонға жазып Стрим қашан? Тима қашан қайтырсың да? Мен мынау не зат болып қазір, жігіттер. Нешедан болды? 58. Тыныш. Бұл тартпен біле жаңа енді күрге уақыттауым керек. Уақытта болса күрге бер. бағана бір 4 матч па 5 матч па бір ойын ойнағандай болды. Так. Неше келден шықтың? 15-тен көп көрдім ғой сөйтіп. Болады. Қарақалпақтың несі бар дедің ба? Рахмет деймін өзленген пайдалармен. Бека, ораза бір күн қалса. Басылайық, жігіттер, басылау керек. Көгеді. 71 еуро болып кеткен уже. Ой, аспай сигарет ұра бер күндізген дейсің ғой. Аямай. Баста кеттік, старт go. Әмі кіріп алды ғой, go короче. Yok, UC'li lobby емес. Lobby қан болды. Азырақ тіленіп алайық. Okey. Не қыл дейсің, Ханзо? Самолет на кулак, братан. Кулаклайман? Алло, меня слышно? Слышь меня? Қара бірақ. Ау. Так, жігіттер, баршаға үміт. Kulak jep жылап жүрмесең болды әйтеуір.
Так, жігіттер. Bu da zor. Что-то біздің графика, это ұйқылап қолайын деп отырған графика ғой. Что-то өзгертеміз. Мындай. Яқ. Мындай. Яқ. Қане? Яқ болады. Это кайф. Так, жігіттер, зонаны қаяққа берді, Қайран, ол жақта Айбрико, Мадара, Мұхтар, генерал, короче. Жидемей, СП. Мұхтар, Цеза. Цеза жігіттер, қартық мекар әзірде. Стрим болып отқан, Цеза әзірде, бұл жерде. Милтады. Да, командаласа. Ойын көрсетеді. М16-да жігіттер қылайым ойнады. Нок. Екінші команда игроклары. Тезланған командастары. Фари, Заксой, Менус. 2-ге 3. Да, 2-ге 4 еді. Бір игрокның фул минус қалады қазір. Как? Жақта файт болатыпты және де. РС. XS. Так, бұл жақта файт осылды. Қане қай жақта 95 регион, 4 көл VCF eSport. Так, және де Мадара. Так, инкест бар, брат. Инкест болды, жігіттер. Ассалауму алейкум, брат. Шаршамаған инкест бар ма? Да. Барлығы бар, жігіттер. Дауыс шоққа. Дауыс бар. Так, жігіттер, что там? Қолап отырмыз ба? Как? 31 лайк, жігіттер. 31 лайктен кіріп тұр, что-то. Көбейту керек болмайды ғой. Так, бірінші команданың екінші команда. Бұл жерде Мадара, генерал, Брэк, Пенсул, 2-ге 4. Ешкім мана сатқан жоқ. Демек сенеді командасыларына. Генерал. Ага. Султан. Уже мок қыла алды. Генерал кіріп бара жақ. Нок. Кетейін әпкі деді ғой. Екі қолда ебілді нокта бар. Жаман екен. Айбрико. Че там, Че там, бұл жақта біреу кеп қалды. Цеза келген екен, бұл жігіттер Цеза. Ақырға оқты Цеза берген екен. Кімде фул минус. Так, Томи, Рахат, Наулет, Алаяр. Так, Ковалский. Даулет, Томи. Ага, бұл ешқандай бір игрок. Нок. Что там? Рахан тұрсын ғана жігіттер. Томи.
Артур Бірназар, ассалаумағалейкум брат, басылып кетіп тұр. Уағалейкум ассалам жігіттер. Да, басылып кетті. Да, Ковалский. Қиын жағдайда. Күткені мақұл. Так. Что там? Бұл жерде қайта осымапты. Минус. Алтыншы команда бұл мектепті біздер оқыдық деді ғой. Как? Хантелер. Келесі файтқа уже тайын. Килл. Ал, 12-ші командада кім бар? MDV Dark Lord. Таза команда, таза игроклар. Қызық болып тұрған жоқ қой, сезам, гдей мейтқа. Так, 3 килл. Он 16 команда, 36 игрок. Ага, жеткер. Салам алейкум, алейкум ассалам. Ай, бұл баяғы заманда қап кеткенсің ғой, Лобрек. Что там, ешкім жоқ, о замандағы ешкім жоқ қазір. Біздері өсуден тоқтап отқан жоқпыз ғой. Референдумға маса саяқ дегенсің ғой жаңа Өзбекстан. Қайсы, Оға жерге оны тықсырмағым, бармаймын онда жерге. Олбек. Салам алейкум. Так.
Так, жігіттер. Команда шеймейт группы. Туран Бойс, РС, группалар. Кайф деген команда. Группаларына қарсы. Молотқа түстім, әне. Туран Бойс Юрка Дони. Так, Райнен де жақсы игрокаларымыз бір еді. Я, бұл жерде минус болады қазір. Да, Райнен нок болуға шақыран бұл жерде шығып кетсе мен. Бұл жерден жауап шығып кетсе Райненға бір ярпа беремін жектер. Жуап. Тірі шықса. Әйяқ. Так, 95, VCF. Және кімдер? XO, Қоралбай. 9 команда. 20 игрок. РС, бұл жақта, я? Так. Зонада, жектер, зонада. Емес игроктар бар ма? Бұл жақта Деймейт, НКС, Девил. Девил, Фарик, нонейм игрок. Так. Менімше. НКС'лер топ ойын жақ жота. НКС'лер, юстың бәрін НКС'лер алып көйді жақсы жектер. Бұл жерге ойларымыз өзі НКС'лер ғой жектер. Как юстың көпсін алатқан? Мирамар, брат. Мирамар, жектер, осы матч тосылғаннан кейін Мирамар бар жектер. Қарпақсыла, давай. Лобби бола тұғын, қалайсында? Кейін карта жектер, Мирамар картасы. Эрангелден кейін Мирамар. Так, VCF 95. РС. Когда иметь XO Маза 95. Жігіттер, тезірек басып жігіттер. Как қойылған МВП-ға тек 60 жігіттер. Соны көбейтуіміз керек. Сіздер қолдасаңыздар жігіттер. Қолдасаңыздар көбейіп кете береді жігіттер. Так, давай жігіттер. Екінші матч басылынама дегенше. Да, аңсат айтамын жігіттер, аңсат сәт. Какой-то жігіттер. Бір жүгімалай жинап тастақ, екінші матч басылынама дегенше. Сіздердің қолданыңызды арқайын керек жігіттер. Екінші матч басылынама дегенше. Бір жүгімалай жинап тастақ бар ғой. РП береді. РП. Топ бір МВП шын. Давай бірге жігіттер. Хотя бір ағайнымыз, бір өзіміздің. Ініміз, как туысқанымызға жігіттер, бәрі қарпақ болғаннан кейін. Куда иметь? Куда иметь? Игрокымызда жақсы мөлікке қантайлерінен тек жалғыз ғана қапты. Тез минус уже. Хап, есть 6 килл. Енді зачем? Ар жағында жігіттер аңсат емес бұл игрокымызға. Егер ұсы игрок бар ғой жігіттер. Ұсы игрок топ-айне алып кетсем, мен ұсыған әрпа берем. Ойын ақырын шекем. Как топ-айне алып кетсе егер. Алып сүйіш емес, әрпа қойып берем жігіттер. Әрпа. Да, минус. 7 команда. Бұл да шанс бар. Турма мұна ойнеме жігіттер. Топ-айне алынмаса енді. Бірақ алдында 95 игроклар да бар. Енді әрпада соң лайк қойып сумасызды. Әлесе пұлын алады. Жігіттер, обновление қылыңдар. Әзірде 38 лайк болды жігіттер. Ваблеть и братан деген игрокымыз бар екен. Братан и 95. Шер, Абу, Монстер, Кинг, 2 килл. 95 игрокларында шанс. Сюда жоғары. Бұл жақта НКС. И бұл команда фул екен жігіттер. Кайф, Хват, микс бар. Да, Хват тегеше МВП жеген Хват болды. Алишер, Стархера. НКС, екеше Фарик. Давай жігіттер, екінші матч басалма дегенше, как бұржымала жинап тастасақ, әрпі қойлады кейінгі матч үшін.
Murat ben специально сол айтып көргендерден қорқамын жігіттер. Энкас бұл жерде қырып тастапты ғой. Қырылып алматыр жігіттер. Қырылып алматыр. Екі команда как екі ноктан. Алишер, әмде Фарик. Фарик, да, ептеді. Жеті команда, 16 игрок қазірде. Кивер спорт игрок. Әсте команда сарын тұрғызылмасы қазірде зона кішірейсе как қиын жағдай болып қалады. Нукус кивер спорт игрок хорошо. What? X-Spot. Команда. 13 игрок. Игроклар саны азаюда. Командалар саны азайып атқан жоқ. Фарик. Жақсы игрок жігіттер көрсетіп отырыпты. Минус болды. Фарик болды, өзіңге басты. Фарик. Так, 95. Где иметь? Да, бұл игрокым жігіттер аярпот өзім жігіттер, өзім кетіп қалай деп. Команда қалды. Мұна игрокым қазірде егер топ айналып кетсе болғай, мен аярпот деп айтып қойдым жігіттер. Где иметь? Топ бір алып кетсе, мен оған аярпот берем. Так, 95 игроклары фул алдында. Бірақ жігіттер аярпот қойылмаған осы матч үшін. Так. Бір өз қалған жайран қалып айтып отырмын. Әзірге матч үшін MVP үшін алып сүйес. Так, Монстер 95 өрген. Шер, Абугот. Монстер, Кинг 95 өрген. Юркланы жүйдері 4 көпланы. Білесіздер, қай дәрежеде ойнын. Братан, Ваблич, екі игроктан өзген команда қазірде. Жиро бұл жақта ярас. Энкес. Фарик команданың бұстарын аман сау шүйріп алып шығып келді зонаға, я? Келгем. Де барлығы түрі. Сау, саламат, как? Ал, кел. Куда иметь? Команд емес. Так, жігіттер, давай қолап отырамыз, давай лайк басып отырамыз. Фул, кеттік жігіттер. Куда иметь? 95 игрокларының финал. Молодец. Тана бар екен, тана екен. Ой, ана кішкентай қырынан атып отыр ғой жігіттер мынау. Небір игроклар бар ғой жігіттер өзімізде. Бәрі жігіттер осындай қиыншылықтан кеп шығады. Машинаның жүрмей қалса осындай жақсы ойын көрсеткенін білмей қалады. Я кете алмайды, я бара алмайды жігіттер. Алдында тұрған тастың барын айтын кіде емейді үшін. 8 килл қылып бастады ғой. Қой саған 95 еурокларда подарок емес. Ішінде кей деген бар. Буткемп. Королярдан. Кей қазірде жоқ екен, я? Бақтана. Кингтің ойын ашылып тұрсы бірақ қазірлері.
Греймейт. Ага. 5 команда. Ужас. Май, вавлеть. Атан. Давай жігіттер, 120 жеткізіп тастайық қане, 120 екінші матч басанама дегенше мен кейінгі матч үшін жігіттер, сіздер үшін әрпі қойылып кетеді өзіне өзі. Сол сіздермен бірге жігіттер, добрый ритма ғой. Так, вавлет нок. Бұл әңке сүйріқлар еді жігіттер. Команда. Что-то мен біздің где иметь жоқ па не жігіттер, мен әрпі беремін деп отырмын. Бұл егер тоба не алып кетсе. 3 команда. РС, НКС 95. НКС жігіттер. 95 алу керек. НКС та жігіттер бұл күнделік алып жүрген команда топты тынбай алып жүріп. Бірақ 95 командасы. Да, кешегі күнім. Оны алдың күнгі звезда болды, ә? Короче, 2 команда ем. РС-тен басқасы, топ 2 команда болып тұрды. РС, НКС. 3 команда зірде. Кик. Қойды? Я, аны болып қалмады. Сіздерге, граната қалай ашқанын көрсетуші. Қосып қоямын. Так, давай, шар. Я. Да, РС еуроқ қазірде ойын тоқтатты. Осы жерде 95 еуроқлар фул. НКС еуроқлар болса 2 дана. НКС қолдаушылары қайда жігіттер? НКС сіздердің қолдауларыңызға мұқтаж. НКС. Брат, деген команда бар, кіреміз. Болды, кіріңдер жігіттер. Көреміз қандай дәрежеде ойнайсыздар сіздердің. Қарақалпақтікі ма? Да, 95. Басылады, жүрісі. НКС еуроқлары. Что там, фарик? Олай жақпы болмайды. Зонаға уже позиция алды 95 еуроқлары. Жақсы жерден. Жақсы жерден. Егісілік жер алды дегенде болды жігіттер. Давай. Жігіттер, 100 құлпы саяқ лайклар санынан жігіттер. НКС. Фарик, девел. Нейм еуроқымыз, как тут 8 кило. 95. Қолайсың бұра жақса жігіттер, саманда Сапарбаев. Нок. Олам аз болғандай, НКС еуроқлары аз еді өзі. Және Нукус Киберспорт игрок капитаны Фарик қиналайын деп тұрды. Нок бар, шап. Почти, давай зонада. Болын керек соңғы, да? Машинасы бар екен. Фарика. Ойлау дәреже, как үйретім шәк емес, олардың дәрежесі көздердің жоғары. Топ-2 командалар өзі ең қырна шекем жетіп келе алады. Достойный ойын көрсетіп, Фарик бірге 4 жағдайда 95 еуроқларда айту тауылған тастың бәрін алып келатырды. Кинг, Монстер, Абуголд, Шер. НКС Фариктің өзі жалғас. Да. Фарик. Кинг. Минус болуға жақын. Себебі барлық еуроқта, 4 еуроқта бірден контролла болады, қиын ғой. Абугот, Шер, Кинг 95 өрген. 4 көлклан жігіттер әзірді топ-1 ақыл алды. Себебі ойын ақытын жекен командалық сапта фул жетіп келіп, командалық ойынымен алып кетті топ-1. Ешқандай минусы жетіп келі алды ойын ақытын жекен 95 кило сәмен. Абугот әмді Кингге. Көзге бәс спорт еуроқларынан таңқалу керек. Зона болуына қарамасан бір қанша командармен файтқа кірсіп,
сабыр етіп келіп еді. Вадик қанша минут өтті, топ 2-де. Как 8 килл. НКС Новкус Киберспорт топ 2-де, топ 3-де болса РС. Жиро, Драгон, как 0-0 килл. Топ 3-де, топ 4-де болса Вавлет, братан, как 2 килл, братаннан. Как Хантелер, топ 5-де. Куда имеет 8 килл. Сеза бар, и команда сауында 9 килл. Маза, Рамазан, бар, топ 6-да жігіттеріміз 2 килл. Стар, Кайф, Кингс, Бар, как топ 7-де жігіттер 5 килл. PCF Спорт, топ 8-де 2 килл. Қарапайым Қарекең 0 килл, топ 9-да. Топ 10-да болса Туран Бойс, РС 4 килл. Акс Акацуке, топ 11-де 0 килл. Херо, топ 12-де 1 килл. Топ 13-де жігіттер 0. Топ 14-де жігіттеріміз болса 4 килл. Рака, Алайар, ака. Топ 15-де 0 килл. Топ 16-да XS, РС, как 3 килл. МДУ, топ 17-де 0. ВСС, Кингспар, ФС, как 7 килл. Так, топ 19-да жігіттеріміз Мадара, Гейминг, GTA, КПК 7 килл. Туртмия, 404, топ 20-да жігіттеріміз 2 килл. Дректен 2 килл болды. Топ 21-де 0 килл. Топ 22-де Теренс 0. Парабой, топ 23-де 0 килл. Хантелер, топ 24-де 0 килл. Кунграт Еспорт, топ 25-де 0 килл. 95 регион, қазірде топ 1. 5 килл есемен. Гдеймейт, ең көп килл қылалған Ирак. Молодец, жақсы ойын көрсетті Гдеймейт. 95 регион. Игрока Монстер. Ең жақсы игрок. Аха, бұл год болсын ең ақыр килл топ 1 алды. Так, 95 регион игрокларында кім еді? Топ 1. Сол жасы не? МВП Алпасиус. Так, кейінгі ойынға таймыз ба жігіттер? Да, жігіттер, топ 1-ге Алпасиустан тапты жігіттер аз емес, себебі бүгінгі 4 ойын болған жағдайда 4 ойыннан алсаңыздар 243 болады ол. Так, жігіттер, кейінгі матчқа таймыз ба? О, как әрпі бергім кеп тұртқа жігіттер, сілер давайды біргін қане, бірге қолап тасайық қане. 120 лайк жинап таса жіберек, әрпі қойылып кетсін қане кейінгі матчқа. Да, жігіттер, серьезно. Изи ғой жігіттер, абыл саттай ғой. Жігіттер, рас. Қазір екінші матч басталуына жине алсаңыздар, бірге жинап жігіттер актив болсақ, и топ 5-ке шығам. Топ 1 МВП-ға 600-тен беремен. РП-дан бас бөлек ол жігіттер. Серьезно. Какой-то бір жүгім алайық жігіттер. Сіздерді толығым бір қанша уақытлар бар. Себебі как басталуына деген бөлек емейді. Әмеңіз біріксеңіздер. Топ 1-ден топ 5-ке шығам 600-тан. Так, топ 1-ге РП қойылып кетеді егер. Мысалы біріксеңіздер жігіттер. Қане басайық, қане. 120 лайк жинап тастай аламыз ба? Міне ғой жігіттер, сіздер үшін ғой кайф етіп ойнайсыздар, кайф етіп үйсіңізді аласыздар жігіттер. Ай, ойнамайтын жігіттер дейм ба? Уже елу алты болып кетті жігіттер. Лайфласын. Давай 2К оң болсын. Да, 2К-на кеше жудық. 2К үшін обязательно жігіттер. 2К ағайын болғанымыз үшін МВП 600 ба, да? Кей, 600 еді. 95 региона иманы сіздер. 600 ұтып алдыңдар жігіттер. Хабарласыңдар. Жігіттер, ең қызығы бұл жерде ешкім жоқ, барлығы өздеріміз.
Жігіттер, ал ойын басталуы керек. Сіздерге шанс дедім ғой, жігіттер. Барлығымыз біргеміз, топ бірінші орынға әріп қойылып кетеді. Әзірде просто так, жігіттер, 600 қойылып атыпты, бірақ ол да жаман емес. 4 матчта как 600 ұтсаңыздар, как неше болады? Как 600-тан 4 матч ұтсаңыздар 200 қарагөз. 200 қарагөз дегені 44 мың сом. Қалайсыңыздар пұлын алады. Егер қанекей бір адам как 4 ұтып кетсе деймін де, жігіттер, бір команда бірігіп, ол біріншілі түрде как күндізі таярланып, сол прак болады деп, жігіттер, соған таярланып нормальный результат көрсетсеңіздер. Күнде 100 қойылып атыпты, жігіттер. Енді оны қолу жағынан жігіттер нормальный қылсаңыздар, тактика түссеңіздер, как давай, жігіттер, қалай ридибаны, жігіттер, біздерді шорлатпайсыздар ма, жігіттер, қайта как нормальный қылып, Ахмекс, бірігіп порталай лайк жинап тастасаңыздар, жігіттер, біздер білмей қалып добрый өп кетеміз, и потом РП, ют, бәрін қойып жіберем, жігіттер. Атпаған затын айта берейік та дейді, дейді, бүгін буткемп ойнайық, не буткемп, жігіттер? 20 к болса, бұрап конкурс өткеремін деп айтатын шығарсаң, солай ма? Яқ, жігіттер, конкурс емес, конкурс қылмай сіздерге мә деп беріп жіберем, жігіттер, именно осы жерде отқанлар. Да, жігіттер, қазір әммесі, как 600-тің күнде ойнап атысқа, жігіттер, 600-тің қойылады. И просто, жігіттер, сіздерге әрбі бергім келе береді, жігіттер, білмеймін. Екінші матч бастанама дегенше бір 20 лайк жинап тастасаңыздар, РП и топ 1-ден, как енді, топ 1-ге РП ойса, топ 2, топ 3, топ 4, топ 5 МВП-ларға 600-тен беремін. Да, Генжеев, Тимур Генжеев, да, Қанлыкөлден. Просто, жігіттер, нормально, енді қолдау керек қой, жігіттер. Подарок бар ғой, жігіттер. Қалай жіне аласыздар ма? Фарқат салыну көнес ма онайым? Салыну көден ұйқылап қуатпысы. Шаржақ қуатпысы жігіттер. Заправка жетпей адыр. Сіздер қолап отсаңыздар, жігіттер, ұйқыламаймыз. Бар екен ғой тезі, Сіздерді бір жүгмалақ жіне алмасын деп, жігіттер, тезірек басла жібермем бар ғой қазір, не? Бір жүгмалақ жіне аласыздар ма? Әрпі қойып кетеді, топ 2-ден басқа топ 5-ке шегем. МВП-ға 600-тан. Егер сіздер бір жүгмалақ жинап тастасаңыздар, егер бірігіп кетсеңіздер, жігіттер, әммеңіз. Басла, братан, баслаймыз, еріңіздер шын бірге. Баслайық та эскорт топ жеймін, аха.
Так, жігіттер, серьезно сөзімде тұрамыз, жігіттер, сөздерімде тұрамыз. Әр күнде сөзімде тұрып шығар, жігіттер. Жаман ойға бармай. Фильм профилдан, шың профилдан. Қайсы шың профилі, жігіттер? Профилді загрузка етпегенмін ғой, как кешегіде 60 ұтып алды ғой, ID-ін жазып отырмын, жігіттер. Что там, сіздер жаман ойға барасыздар ғой? Бауырларым, пепси, кола, шимішкі дегелерді алып қайта берің, ридба таңға шекен басады. Да, жігіттер, бүгін таңға шекен басамыз. Серьезно. Серьезно, жігіттер. Қазір ID пароль жігіттер. Тасталынады. Да, жігіттер, бір жүгмалай жинап тастай аламыз ба? Біргеміз ба ғане? Так, сіздерге ID пароль. Это ID пароль жігіттер. Мында тасталынды. Көре берің жігіттер. Қоя қойш. Псих жаттым. Ондай ойға. Сен ғой бар отқан, мен емес қой. Как? Өзің ойыңды мен ойыма тұрмай? Еккені шыда алмайсың ба? Екке дейін ба? Серьезно? Еккені шыдасам псих, сен маған айырпақ бересің. Серьезно, жігіттер. 4000 юсылға айырпақ бересің маған. Мирамар, да, жігіттер, Мирамар. Ерангелі жапқан ғой, дұрыс. Мен мияқта ерангелі жапқан ғой. Так, 22:40, жігіттер барлығы жазылды. Кіре беріңдер. Так. Үйгем мен... Ойнақтың жерде жігіттер. 22:40. Меліс онда отырған. Меліс ба? Болды со, Меліске қарай алмайтын ғой, Тимур. Что-то, Тимур. Сен қайсы Тимурсың? Что-то мен танисың ғой. Так, краем жігіттер. Сам Меліске, орыс сенің. Краем жігіттер. Толып қала жағалы.
Так, жігіттер, уже 62 еуро, иә? Тездетеміз. Еміні, бабай, саған жоқ бере алмаймын, бәчке. Басқа атпенге. Окей? Иә? Жоқ. Қышынбаса. Ja, 67 euro, juda yaxshi. Va asabday PUBG da tartib oling jigitlar. Так, жігіттер, екінші матч басталдан дегенше бір жұмалайық жиналуымыз керек еді. ERP қойылу керек еді, топ 5-ге шейін EVP-ға 600 қойылу керек еді жігіттер. Там не болды? Қырық бесте. Нешеде? Сағат нешеде қойымыз керек еді?
Ya fond tassaldı ғой кеше. Кеше емес, кешің алдыңғы күні алған шығарсың ya sen. Сразу жазып алынады, сразу салынады бізде. Алдығы жоқ. Жұрттың кәпіне жіктірі сенбен ешкімге. Как не то кәпейсіңдер. Бұл кеп, өзіңіз ұттыңыз ямыз, как сізге беріледі деді ма, сіз хабарласаң. Болды. Аласыздар. Так.
Так, жігіттер. Өзіміздің эра. Толып кеттік қой жігіттер. Так. Так, жайғастық. Баршыға үміт, жақсы ойын көрсету баршыңызға несіп өтсін жігіттер. Welcome. Ол полковник. Полковник Кумурат Клансгрок, Дарк, ХРС, Райден, Эльхам. Так. Бізде көзге көрінген рухларымыз оғада көбейіп атырды. Донатер, Токио, Катана, Рамазан. Уже зорда. Цяза. Деймейт. Заксой. Фари. Фари, что за не выход? Фари. Да, харапаем Фари. Хатиляр, Драк. Фрагар. Гинжеев, Энкес. Алдында. Тюр. Так, Энкес. Дрек. Фрагар. Гинжеев. Ага. Павла. Ролбай. Райзен. Харапаем Фарикин. Хантелер бар бұл жерде. Заксой. Деймейт. Цяза. Одан кейін жігіттер бізде ең арзан, сенімлі, тез, берекелі юз бар. Білесіздер ғой? Келе бәрі. Так, қарап атқанлар үшін жігіттер сіздерге телеграм каналын ссылкасы тасталады. Бот тастап береді, сол жерде кіріп отыра берсеңіздер болады. Әртүрлі жаңалықтар, ұтып алған юздеріңізді сол жақтан аласыздар жігіттер. Құралбай, Райзен, Пабло, Энкес, Цяза. Бұл жерде жігіттер 3 көзге көрінген командамыз. Хантер, Энкес, қарапайым қарекен. 2, 13, 18 номерлерім зор. Құралбай. Пабло. Келетін адам бар ма? Гинжеев. Бұл жақта басқа командар. Қойта кірісіп кетті, қарапайым қарекен. Күте жақ еді. Фрагер. Бұл жерде жігіттер қолайсыз жағдай. Түсініксіз жағдай болады жақ. Міне ғой движение, киберспортсменские. Павлуну акцияда тарифінен. Тұрғана, қате. Барлыға ойында чаттағылар. Дрек, Құралбай, Гинжеев, Фрагер, Дрек, Деймейт, Цяза. Да, бұл жерде елеп пекадың есін анықлай алмайпыз, бірақ аласы командар аптымыз жере.
Hunter'lar. Bu yerda sıkıntı. Rolvay knock. Vallahi. Frager. Erpo kaçtı. Orada koşatlar, jiter koşatıp sıra pasajlar maşin. Bu sıralaş. Kill shot'tan yemanda hazırga yuruklarımız çıkardık da. Oğana. Ryzen. Büyük. Bu жерде de bilgenimizdek, kütkenimizdek xataylar jengip çıqaldı. Zaksoy, deyim mate, сяза. Что-то kill. Яро. Бо, висяф, я спорти рука. Часик, бо. Сяф. Мажор. Ага. Bu men jasad qana qoldi. Da aldığım oynamaz top natija ko'rsatgan 95 hozirda full track 20 komanda ishinde bor. Boshqa guruhlarda ko'rsatadi. Kompas, CPS qanday telefonlar bor. Bizning institutimiz bo'yicha Poco F4 yaxshi deydi, jikar. Qo'ydim menda. Так. Şef yuruklar akın жағдайда жасып. Ой. Да, жасик өзім деп тұрға, как движениеде көріп тұрға. Inok. Monster. Keyif atılması gerek. Just. Ne? Az pozisyon aldı. Ne? Bir özü жалғызлық етті Just. Бар. Ойрықларда бүгінгі full Costco. Newise. Ryzen. Вот, да. Музыка. Конч и спорт. Норик. Бәрі. Бақылда. Жалғыз ерокен. Var. Bu üç Norik. Full squad karşı o Norik. Не сюда.
Да, қалған еурокларда жетіп келе жақпай еурокларға. Олекіммен. Хантерлерді файт. Заксой, да иметь Тиаза. 8 килл. To'g'ri kill, ha? Xanterlarda. SO King. Siyasi. Kill. Және де асыр болды. 5-1-1 kill. Хантерлерді. Немше ең көп kill қылып отқан команда әзірге матч үшін. Хантерлер болса керек. Тодаем геройлар да бар. 2 kill. Пауэрлерге қарсы. Пауэр. Амде тодаем. Ақиқи дәрежесін елі белгісіз. Команда геройлары. Да, Пауэр. Аха. Физик ода жеткілуде. Минус. Пойруғларына және әка. Так, келесі дауымлы жүріс. Бұл файт тәмжіңізге әрсі. 10 kill. Жақсы, себебі елі алдында 15 команда бар. 35 игрок. Және де асыр болса болады. И давай сәрбі жігіттері. Комменттегілер, жігіттер, сіздермен біздер біргеміз ғой. Давай 100 қопта сайық лайклар саны. Ұмытқанлар жігіттер. Тезірек басып, қолда жіберек. Күнігінге біздер. Сіздермен бірге жақсы результатлар көрсетіп бас. Ютубтайым. Өсу бар. Себебі қарылпақтар любой жерде жігіттер бір-бірін қолдап келген. Кейінгі файтларда біздерге геймқарымыз көрсетеді. Кім көрсетеді? Ерес селфі. И чё за VIP пармани бұл жерде? Хантелер. VIP көттім міне. Бірде Окес. Окей, конкурс VIP.
именно вип қайсы кіріп екен білмейміз, бірақ кеше вип и вип апашида. Как, адыс болсақ, топ 4-те қалып еді. МВП 60-ін алған жоқ жігіттер. Қыла жақсы ба, бірақ түрік қыла жақсы ба да, қыла қалесе қыламыз жігіттер. Алтығарлық қой мұнда. Yes, вип, лаки конкурс. Аха. Анық бармады, дегенмен зиян тиді. Да, бір нок бар, 19 командада. Антелерге қарсы. Төсекті болады. 19 командалары и Теза Викті нок қылды. Бұл жақта Уокес қана қалды. Және граната анық бар алыма. Теза. Заксой. Бір-бірін түсінеді бұл группарымыз. Уокес. Яқ, 19 команда бұл жерде жеңіліп қалды. Антелер. Келесі жүріс. Тұмна шықты 14 кел. Да, ақшалы жүйіктер. Ақшалы оймайны жүйіктер. Ақшалы емес. Солқанша. Doğru ақшалы olmaydı. Или анық емес, ештеңе турнир үшін. Как? Ораз, Херо Руслан. Аха, 5 кал. Он команда. 26 игрок қазірде. Кішкене зона үшін бұл. Жабыр ғой жігіттер. Кән, Фуксес. Бір өз қалыпта бұл игрок емес. Қолдаледник. Пешком. Хантерлер күтоса жаман болады қазір. Күші кезінде жүгіруде. Хантерлер. Қайыққа қарап отырыпты. Бұл жақта бір өзге атыптыға бұл игрок емес. Қоңырат еспорт. Әмде Хантерлер. Ямов Хантерс. Екі команда қоңыратқа тесілер. Ай өне. Бір өзің неғайын дебең. Олай-бұлай қараумайсың ба. Қоңырат ес. Фоксес. Так. Кайф, амор. КХЗ жоқ жігіттер. КХЗ. Жігіттер, 2100 ағайын болсақ, және әріп қойлады жігіттер. Соң үшін тезетек, ағайын бұл. Ағайлығы жігіттер тазадан кегейлер. Лайк басып, коммент жазып, қолап, и подписать болсын ұмытпаңла. Себебі экстрак үшін гейм канал жігіттер. Ұмытып қалдың жүзді жоғары әтімалға. Енгізісінде қойып. Дальше өсек жігіттер. 2100 болса сразу еріп ойып кетеді жігіттер. Ағайын болсақ. Кайфа морқынок. Ойынға кетеміз. Хантерлер еді бұл. Ханза. Куат. Кім бар және? 95. Да, қалай сонда көрінбей ме бұл позициядан? Қайтеміз сонда жігіттер бұл және қалай көзге қойды? Так.
Şart bottunu oldu. Жөре Ханзо ғана қылды. Ханзо. 95 рухына қарса, мына жаққа қалай мінді? Багимен міне аламай жігіттер сонда. Аз өледі қазір 95 рухлары. Ханзо. Демалма. Шер. Монстер. Бұл Человек Паукен болды рухларымыз. Да, барлық геройларымыз қарау. Жалғыз 95. Человек Паук шығарсам жігіттер. Неңіз екен ғой? Ханзоға қарсы бірге екі жағдай бұл жерде. Ханзо бір гранатамен шешіп тастауы мүмкін. Айттық қой жігіттер. Және граната Ханзо тарапынан. Давай. Яқ. Да. Полный мен еді. Аха. Пенят өтін. Да. Мен хайран қойттым. Да, молот бойынша үметі кеп қалды 95 рухларына. Ханзо жақсы қинап тосы жақ. Бірақ бұл да подарки емес 95 рухлары. Әзірде топы формада тұрыпты. Ең алды рухларының бірі. Бұлар Шер, Монстер. Және нок аз болса Ханзо тарапынан. Ханзо да хантерлер ең жақсы геройларының бірі. Бірге екі жағдай. Уже аптышка да ұсылым сайт, бір-біріне аптышка ұсат атыпты. Ханзо бастып баруда. Монстер зонада. Ханзо да басқасы да уже минус. Бұлар да зонада өледі. Себебі зонада құлады бұларды. Ханзоның командасы жоқ болмасын минус болды сол жерде. Салам алейкум Қайраттин Жолдасбаев. Салам алейкум, алейкум ассалам жігіттер. Херо Руслан. Так. Burası. Çakaya. Да, yollarımız topu. Ең жігіттер. Әзірде қызы қалай. Мұрат eSport алу мүмкін, Акс алу мүмкін. Да, Энкест алу мүмкін, 95 Заксы. Ең топ командаларымыз қалды жігіттер әзірде. Я ол Хатима. Хатима бол жігіттер. Айтын қарай. Так. Цезар. Ага. Да, Цезар тянул. Кумнер. Инкес. Акс.
жігіттер Хенкесін ғой дейді ғой. Хенкестің қолаушылар әрдайым болған. Акста бар. Феникс, Ержан, Кефтима. Білмеймін, Макстың фронтасын дейді. Цезар! Және өзі білесізде. Бірақ Цезар'ны алып беру үшін как кадарды бұлай қылмыш керек. Хенкес. Екі жаудың ортасында қалды жігіттер. Хенкес. Қиын жағдайда. Бұл жақтан Аксфометр, бұл жақтан Хантелер, Рейд қана қалды. Рейд Ронин. Да, жақсы орналасалды Рейд. Аксироқтара, бұл жерде минус қошқалды. Рейд өзін көрсетті, 95. 95 Абугот. Бір өзі. Екі сұла, бір дуа, бұл да Хантерлерден. Заксой, Цезар. Ронин бұл жақта Рейд. Яғни Хенкестермен бірге ойнаған. Görmez. Ey, kötün janda, Ugot. Tağlar açtık, üye kaçtık dep kaçıp ketdi Ugot. Minus. Цезар. Что-то Цезар да жігіттер. Ронин бұл жақта 3 килл командасы онда. Цезарда 7 килл. Где иметь, Заксой. Оны емес 19 килл. 2 бар. Пақ етағын ұяқ қарап қашып кетті Ронин. Что-то. Жігіттер. Қазірде Хантерлер топ-1. 20 килл. Еще стримде отыруға жігіттер. Цезар. Цезар топ деп жазамыз ба жігіттер? Цезар топ. Себебі Цезар азыры топ-1 алды стримде. Өзімізді қарекең баласы. Давай қуамып басын жігіттер. Цезар топ деп. Ол жақтында лайкларын, ол да қуамып басын. Давай 100 қыл жібереміз. Ол жақтағы лайклар саны. Цезар топ деп. Мына жақта стрим қылып атырыпты ол. Өзімізді қарапайым қарекең баласы. Сіздермен стрим қылып атып топ-1 алды. Цезар жігіттер. Контент мейкер. Цезар PUBG. YouTube каналы. Іздеп отырмаймын, жазамын десеңіздер жігіттер. Цезар PUBG десеңіздер шығады. Да, оны эрлап қолаңыздар. Біздердікі болса жігіттер эрлап қалу ода қиын. Extraction Game. Инглис тілінде рекомендация тезірек шығымыз үшін жігіттер. Сіздердің ағайларыңыз тезірек оларға жетіп бару үшін, Қарпақты ең алды канал. Тезірек өсу үшін, басқа елдегілердің ізіне жетіп алу үшін жігіттер. Себебі кеш бастадық. Соң үшін ағайларымызға тезірек айтамыз, стримді жібереміз, көбірек достарымызға, сол кезде рекке шығамыз жігіттер. Рек дегеніміз ұсыныс етеді басқа достарымызға. Рекомендация. Цезар топ. Да, Цезар топ жігіттер. Цезар топ деп, Цезарға барып айтамыз. Бұл жерде Хантерлер топ. Біздерде командалық ойын. Фари, Деймейт, Заксой, Цезар. Цезар топ қойсыра. Как 20 килл есәме Хантерлер топ бірде. Энкес Нукус Киберспорт 3 килл сәмен топ 2-де 95 үрген 4 килл клана жігіттері 6 килл мен кейін Кабугот Шар Монсер 95 үрген әзірі топ 1 6 килл Акс Акацуки 3 килл менен топ 4-де қалды Кунграт Еспорт топ 5-де 3 килл Херо топ 6-да 6 килл Парабой бой клана жігіттері как топ 7-де 1 килл Хантерлер, Ханбек X-Power 7 килл, топ 8-де, топ 9-да 2WG 0 килл, таза команда бізде. Хэн, Соло кланы жігіттері, таза команда оларда, оның жоғарында 0 килл. Қарапайым қарекен, топ 11-де 3 килл, да жігіттер, таза кланға ем, таза командаға ем. И арасында килл беріп тұрын, киллсіз жігіттер, киллсіз қап қойған ғой таза командар. Қарпақсылар жігіттер, да, Цезар топ емес, Цезар топ қой жігіттер. Цезар топ емес деген қалай кетті жігіттер. Жігіттер, қазір топ-1 алған балаларымыздың ішінде стример бар жігіттер. Өзіміздің стример Қарақалпақтың баласы. Ішіне кірсеңіздер болады. Пинкті дұрсаң, ол пинк сіздің телефоныңызды или сіздің затларыңызды жігіттер. Оны қалай дұрсаймыз, біздер мына жақтамыз ба? Ол өзіңіздің пинкіңіз ғой жігіттер. Пинк кәмеде не ғой? Жақсы ғой? Енді айырымарында жігіттер, ол өзіңізден байланысты.
Так. Так. Сюда. Давай жігіттер, кейінгі ойынға ID пароль 100 лайк болса сразу салса жібереміз жігіттер. Кеттік. Көп күтпейміз, иә? Аха, как мы байланып көрдік. Енді қазірде тема фронтирс. Фари что-то килл жоқ. Фариде неге так 120 килл мен хантерлер топ. Сазат топ. Меніңше МВП-ға хабарласа юз саламыз. Так, Цеза ең көп килл қылған 7 килл. Аха, командаласызда Заксойда 7 килл қойды, кейді имейді беді. Заксой ең жақсы игрок. Заксой ең ақыр килл ал, командашын топлай алып бер алды. Аха, жігіттер, давай 88 лайк. Давай 100 лайк болса кейінгі матчқа кете береміз. Көп күтеміз, иә? Кеттік қане, бір құтырайық қане, гөмбірлет жіберек лайкларда. Сілерге таздан кегелер бар, бізде телеграм, как канал, телеграм группаны ссылкасын жібереміз. Сол жерде кіріп, жаңалықтардан хабар алып тұрсаңызда болады, как юси анау-мынау, как ұтып алсаңыздар, жігіттер сол жақтан аласыздар. Лайк го жігіттер, да. Қане жігіттер, өзіңіз айтың, мынандай лайк болса, мынандай подарок болсын деген сол зат болады жігіттер. Бірақ қолдан келетін зат болсын жігіттер, ә? Қане бірегек жігіттер. И бүгін 200 лайкқа жетсек бар ғой жігіттер. Себебі бүгін көп стрим болады, уақыты күнделікті уақыттан көбірек болады стрим. Как 200 лайкқа жетіп отқан жағдайымызда ұйықтап қалмаймыз, иә? Сол матчқа егер буткемп ойнап отқан болсақ, буткемпке өліп кетуі мүмкін, 8-ге 8 ойнап қалатындай жағдайда егер адам аз оқпаса, соған дейін жетіп барсаңыздар, РП өліп кетуі мүмкін жігіттер. Соның үшін как ұйықтамаймыз. Біздерде тек атқан адамымызға жігіттер подарка ғой. Зинаттина Артықбаев 100 лайкқа бір РП жігіттер. Қайдем? Он лайк қалды жігіттер, да? 180 лайкқа РП, да? 180 лайкқа қойу болады. 180 демеймін жігіттер. Давай әзірге
бәріміз бірігейік қане, бір құтырайық, 150 лайк болсын, 180 дегенім. Ол көп күтіп қаламыз, матчты ұмытып кетеміз ол кезде. Әрпі қойылады жігіттер, 150 лайк жинаймыз ба? Жине аламыз ба, жігіттер? Бір құтырайық қане. Ой, топты қайтып алсаңыз қызығым жігіттер. Топ алсаңыз, топ бір МВП аласыз, болды. Яқшы жігіттер. 150 лайк жинап тастасаңыздар, себебі қазір әмме актив, сіздер 150 лайк жинап тастасаңыздар, топ 5-ке шегем МВП алып сүйістен. МВП үшін жігіттер, бірақ барлық орынға емес, топ 1-ден бастап топ 5-ке шегем МВП алып сүйіз, бірақ топ 1-дегінің орнына РП беріледі. 150 лайк жинап тастай алсаңыздар жігіттер. Изи ғой жігіттер, изи ғой. Ассаламалейкум, машеге, алейкум ассалам. Жігіттер, күнде юз беріліп атыр, күнде подарка, как? Құтыру керек қой жігіттер, және ғой, және как актив болсаңыздар. Дальше өсе береміз қой жігіттер, айтылды ғой. Егер 500 лайкқа жетіп атсақ, әр күні мәселен 500 лайк жинағандай дәрежеге жетіп атсақ бар ғой. Сол күннен бастап әрбір матч үшін жігіттер РП қойылады. Сол үшін ағайларымызға, таныстарымызға айтамыз жігіттер. Біргеміз барлығымыз. Сол кезде бір айда как барлық юруқларымызда РП болып қалады екен, да, е? Да, құтыратын жеріне кеп тұр жігіттер. Каналыңызға қашан аштыңыз? Жақсы, бір нормальный уақыт болып қалды. Фонг. Кім Ғайратин, да? Ғайратин Жұлыспаев. Біраз уақыт болып қалды. Да. Оны айтпаймын, Фарғат. Так. Брат, атыңыз кім? Мен атымды кім біледі жігіттер? Қайттан пырак бола ма? Қайттан дейді жігіттер. Күнде пырак болады, қайттан болады деген зат жоқ қолында біздерде. Күнде пырак. О, 150 лайк жине алмаймыз ба жігіттер, сонда не? Ой. Okay.
Так, жігіттер. Вильба дивер. Темасы сен қаяқтан білесің? Брат, Қажыбек амансың ба деп айтып жүрсе. Қажыбек, что там, амансың ба? Не хабар? Болады ма? Так, темаза. Бүгін бола ма? Да, бүгін жігіттер тоқтаусыз болады. Кеттік бе? Бір құтыр жіберейік жігіттер. Мынау болмай кетті. Так. Ой, ешкім де ярпай жоқ. Арқайын бола беріске. Да, төртке дейін болды жігіттер, төртке дейін. Айттым ғой, 200 лайк жинаймыз, төртке дейін смел ойнап тосеміз и содан кейін. 200 лайк болған кезде сразу содан кейінгі матчқа сразу ярпа қойып кетеді жігіттер. Батмен читер, мен аккаунтым 15-ші левел. Ай, кетіп тұрсаң. Жылдыз, лав жылдыз деген сен ғой да, күйдер жүрген. Слишком тез жаздың ба деймін, да, жігіттер, слишком тез жаздым. Болды, жігіттер. Кеттік. 110 лайк болса жігіттер, старт. Болмай кетті оны. Отыра бердік қой жігіттер. Ойын көрейік. Кеттік жігіттер, 104 лайк, 110 лайк болсын, кеттік стартқа. Не қылдың брат? Том тодаймайды сақа. Зато не қылайын жігіттер. Да, жігіттер, каналға подписаться басып отыр. Я, кефтема, сен өзіңе реклама алып кеттің ғой? Что там? Сәл қайт.
Что там? Цеза. Кефтема. Ya psiyak sen bana çatışıncı olabilir koydun ha. Yüz kama. Go жиктер 108 лайк па? Кеттік аз ғана қалды. Ойнақ айди. Давай. Кеттік жиктер 110. Давай. Да, мен модер алынады жиктер. Что там? Пайдаланып алайық, что там? Пайдаланып алайық. Что там сірге? Реклама олай болмайды ғой. Кефтеме, ондай сен реклама қылу үшін сен ондай дәрежеде или актив болған жоқсың ғой. Кеше жақында келдің ғой. Бірақ саған сендік қой. Дамы ондай емес, сен де кефтеме. Ол жерде пайдаланып қалып реклама деген зат қой. Біздер сонша уақыттан бері актив болып жүрген киберруқларымыз не қойып алып жүрме. Соларды реклама қыламыз бірінші. Соларды қолдаймыз. Солар стрим басаймын десе бесплатный реклама болады. Бәміз қылу болады. Бірақ біреудің несінен пайдаланып, сенің пайдалану болмайды жіктер, как не десе болады. Брат, жасырдың классы амансыздар ма? Деп жіберің, ілтимас. Нәтин артық қоя. Жасырдың классы амансыздар ма? Не қыласыздар? Абды қалай жара, жақсы шүкір амансыздар ма? Что там? Апачи, кешек МВП кім алды? Ханзо ма или сен ба? Соны хабарлас, сенімді ақылмады да. Маған сеніңіз ба да? Сенім жіктер. Басламай тұрын кіремін жіктер. Басланады. Давай жіктер, құрып отырыңыз. 115 лайк болады, кеттік жіктер. Құрып отырмызға жіктер. Болды. Ойдылар, жазып қой көресіз. Жіктер, ең арзан юз сервис бізде. Білесіздер ғой, ең тез, ең берекелі юз жіктер бізде. Давай 115 лайк болады, кеттік жіктер. 3 дана лайк қалды. Басып. Кефтеме, ребят, бір еркіп керек қылып береді ютубта. Кефтеме, еркіңіз керек жоқ жіктер. Актив болсаңыздар, и прогерруқларымыз, как өзіміздің киберруқларымызды баяғыдан бері активруқлар реклама қылды жіктер. Реклама қылып береміз. Өзім жіктер, өзім тауып алды, реклама қылама оны. Ең армани руқларымыз. Ең алды руқларыма жіктер, ешқандай пұл алынбайды олардан. Себебі өзіміздің руқларымыз өсу керек.
Да, білініп отырмызға. Да, Расул Куденов, Қарылпақта да поддержка бар екен көрсетейік, жігіттер. Туры ма? Қарылпақта поддержка бар екен көрсетіп жіберген жігіттер. Басқа елдегілер өкілдерінің поддержкасын көре алмай кеп, әртүрлі заттар деп көт ашсын жігіттер, көт ашсын. Всех, да, декан сен құтылып қалған, молодец. Да, брат, айди берсе, айди береміз жігіттер. Отырмыз ғой жігіттер, құры отырмыз ғой, актив көтерек жігіттер, болмайды мынау. Құры отырмыз, бірақ болып отырды, несі қызық жігіттер. Как? Рекке шықпаса ғой, паблик деп қалады ғой жігіттер. Ешкім көрмейді ғой одан кейін. Здрасте, что там? Уха. 1-2. Анам өтіп прикол аламай жігіттер. Кеттік жігіттер, бір жүгім алайық. Дальше өсірек жігіттер, болмайды мынау. Кеттік, бір жүгім алайық, старт жігіттер. Ұрып тұрайық. Юста сач жүрсе. Жашиш, ойдылы, жашиш. Бәр жа контролы отырсыз ғой. Телеграмға жазың. Юс кереклер, юс сатылыма дейтілер. Ең арзаны, ең тезі, ең берекелі бізде. Ойынымызға ең актив берген юс беріледі бізде. Бір зонда берем деп етін, қашан жігіттер. Давай бір жүгім алайық, бір құтырайық қане. Баса жіберейік көп күттірмей. Кеттік, 130 лайк жігіттер. Жинап тастайық қане, бір құтырайық қане. 130 лайк болса, как, не болады? И 100, как, не болса жігіттер. 150 лайк жинап тастасақ, әрпі қойып кетеді. Жинап тастай аламыз ба? Конкретный жігіттер. Бір баламыз, өзіміздің ағайынымыз, өзіміздің жорамыз, ініміз, біреу, қандай да біреу жігіттер қуанып қалсын. Болмаса, как, қалесеңіздер, көбірек адамдар ұтып алсын десеңіздер, топ 1-ден басап топ 5-ке шығам, МВП-ға алып сүйес болсын. Бағана 150 жинап тастау керек еді жігіттер, негізі. Darksider, деймін ал. Так. Басайық жігіттер. Сіздерге подарка, как, нақ қой жігіттер, нақ, бар ғой, тайын тұртты ғой уже. Сіздер как қолауыңыз керек қой жігіттер. Өзіңіз қолауыңыз керек қой. Өзіміздікі ғой барлығы. Сіздерге ұқсаған жігіттер. 1000, я болмаса 2000 адам таласып отқан жоқ қой жігіттер. Барлығы міне өзіңізбен көріп, өзіңізбен жігіттер. Чатта жазысып отқан адамдар. Сіздерге жігіттер. Я как, не дейді? Инстаграмда жазып отқан жоқ. Гейп конкурс отқан жоқ. Барлығы өзіңіздегі. Тек болғанда жігіттер. 150 лайк жіне аласыздар ма? Гейп конкурс болса жігіттер, жоқ жерде 10.000 лайк жинайсыздар ғой. Какой-то 150 лайкқа жігіттер, әрпі. Ол және күнде қойылады жігіттер. Күнде актив жиналсаңыздар. Мәселен, 150 лайк қазірге енді. Егер 500 лайк жинап жасасақ бар ғой жігіттер, күнделікті не? Күнделікті 500 лайк жинап тұрсақ, күніне 5 әрпі жігіттер. Қойылады ол, дағы ресестер актив болып. Сол дәрежеге шегенем жетіп алсақ.
Кеттік жігіттер. 130 болса старт. Оның ар жағына hem жете алсақ бар ғой жігіттер. 130 лайк болса кәдімгі MVP 600-тен кете береміз. Бірақ 150 лайктан жігіттер. Барлығыңыз осы жерде чаттағылар бірігіп алып тұрып па жігіттер. Давай ридбан шорлатайық дейсіздер. 150 лайкқа жеткізіп тастайсыздар. РП жігіттер, РП қойып кетеді сразу. Бәріңіз бірікпейсіздер ме? 140 дейсіз точно. 140 емес 130 лайк болады, старт кете береміз жігіттер. Оның ар жағы болса РП түсіп кетемін, оның не керек бар ма жігіттер? Оның ар жағына 10 минуттың ішінде өздеріңіз үшін жігіттер. Бірігіңіз осы чаттағылар барлығыңыз. И потом РП. Хотя бірігіңіз жігіттер, РП болып қаласыздар. Жігіттер, не деп ұйықтамыз? Өміне отырыппын ғой жігіттер, алдыңызда. Күнде отырыпсыз ғой, күнде. Юстарыңыз алып отырсыздар, тура ма? Так. Болды. Ойдыла, қазір боса отқан жоқпын ғой. Кеттік, 130 лайк болса старт. Егер бірігіп 150 лайк жинап тастасаңыздар, РП айланып кетеді. Бірінші орын топы бір MVP-ға жігіттер. Міне чатта жазып отқандар жігіттер. Мұны сіздер аласыздар. Себебі YouTube каналға тасталынады ID пароль. Да, жігіттер, мен сіздерге ID пароль тастауға мәжбүрмін, себебі 130 лайк жинап тастадыңдар. Ар жағындағы 150 лайк жинап тастасаңыздар жігіттер. Сіздерге асықпай қайта ойынға кірмен қайта жігіттер. Давай дальше жинап тастаң орында. Себебі РП жігіттер, РП. Го, не жігіттер, ID. ID тасталынды, бірақ 150 лайк жиналмаса, какой-то алып түсесіз жігіттер. 18 лайк жинап тастасаңыздар барған жігіттер, РП-ға айланып кетеді. Именно міне чатта жазып көп болса 15 адам жазып отырсыздар жігіттер. Именно сіздер аласыздар. Сіздер как осыларда айныңыз өзіміздің туысқан тұғыз жігіттер, Қарпақтың балалары. И как солармен және бірге ертең. Давай деп таныс біліс боласа, ертең және сол лайк жинайсыз, және РП. Ертең сіз аласыз бәлкім. Бүгін алып кетсеңіз бүгін, болмаса ертең және жинап тастайсыз, және сол. Күнделікті жігіттер, сонда юслар қойылады бізде. РП қойылса топ 5-ке дейін 600 беріле ме? Көрің ғана жігіттер. Жақшы. Именно осы матч үшін жігіттер. 600-тан беремін. Топ 5-ке шегем. 150 лайк жинап тастай аласаңыздар. Мен болды лайк басың деп айтпайма жігіттер. Енді ар жағы өздеріңізге. 10 минут уақыт бар сіздерде жігіттер. Так. Жігіттер, уже 36 игрок, 1 секундта жігіттер. Қандай тезлік, Мен, как жігіттер, бұл жағдайда сіздер иманды қолап отқан YouTube-тағылар сіздер активсіздер. И сол үшін Telegram-ға ID пароль тасталынбайды. Тек ойын басына түсу кезде, ойын басында бәршеңізге үмет дей жібереміз, болды Telegram-ға. Тек уақытын жазып қоямыз. Telegram үшін. 24 па? Так. Телеграмдағылар өздері білсін. Сіздер әзір. Как жетіп алсаңыздар. Болды. Не, кесарамайды. Әрдайым бір болады пароль. Да, жігіттер. Ryzen, қайсы Ryzen? 600 не қылдан? Қайсы 600? Ryzen. Что там? Команда шофлар жымай екінші слот. Да, команда шофлар солай кірсеңдер болады.
Қазір 23:54-ге шыққан. Сіздерде 8 минут фул уақыт бар. Соның арасында 150 лайк болып кетсе, топ 1 MVP-ға РП айтылды. Барлығыңыз бірігіп, соны ала алсаңыздар жігіттер. Көрің. Лайк жинап тастасаңыздар 150 лайк деп айтылды, және айтамын жігіттер сіздерге. Бірақ лайк басың деп айтпаймын, сіздерді мәжбүрлемеймін себебі. Сіздерге жігіттер барлығы. Себебі 9 минут қалды. Қалғаны топ 2, топ 3, топ 4, топ 5. Оны сілер сорадыңлар, яқшы деді жігіттер. Оған қалғаны 60 сен. Егер жине алсаңыздар 150 лайк жігіттер. Топ 2, топ 3 болған Ryzen. Қайсы Ryzen ол? Қайсы матчта? Ryzen. Қайсы матчта? Жаңағы матчтағы тек топ 1 MVP-ға қойылды жігіттер. Жаңағы матчта. Бірінші әм екінші матчта. Әсірде үшінші матч жігіттер. Топ 1 мен топ 2. Короче, бірінші матч пен екінші матчта топ 1 MVP үшін қойылды бұғана жігіттер. Қазірде 79 игрок, 78 игрок. Толады ол слоттар анық. Ол біздің бала кіромметр жігіттер. Сәлім баларыңыз білмеймін ғой. Барлығы біздің балалар жігіттер бұл жердегіні. Бәрі қарген балалар. Арикстар келді, кек қылың. Арикстарда не өшіңіз бар жігіттер? Молодцы, Токио кик. Кому? Пари. Как? Алтын случай, только. Жігіттер, попа жіберіп қоямыз, Попа жіберіп қойын ғана, по-братски. Тетелер ма? Не қасар жігіттер? Так. Жігіттер, одан кейін ең арзан, ең тез, ең берекелі вирус жігіттер бізде. Келіп, ала бересер. Так. Уже 87. Толығы жақын. Жаман емес. Айып тұрсыға жігіттер. Кешегі рангел ма? Так. Кешегі рангелді өзім көремін жігіттер. Ryzen дейсін, как есімде ғой бар. Так. Үшінші карта Ryzen. Бізде топ 1 Конграт eSport'тан алған жоқ. Игрок емес. Одан бүйрек еді. Топ 1-де. Топ 3-те Power деген игрокларымызда MVP кім о? Олар да алған жоқ 60 юсын. Кер Кайфарик өзіміздің. Old Кер. Пачипы Кер емес. Одан кейін VIP игрокларынан. Топ 1 MVP алып еді. Топ 5-те. Топ 5 MVP деген. Топ 5-ке шеген берілді ғой жігіттер енді. Кешегі 3-ші матч. 25-ші слот эмулятор жігіттер. Эмуляторлар ойнай берсін, себебі эмуляторлар жігіттер. Ол өзіміздің балалар ғой. Ойнауда аңсат емес эмуляторда жігіттер. Тура түсінің.
Full команда 600 бер. Зор болады. Қолауым, зор болсын жігіттер, қолау жіберің. Қане. Қолаудан айыр жіберің. Біздер тек әрпаны пашық беріп тұрайық. 4 игролыңыз қайым жігіттер, әрпы беріп тұрайық. Сол кезде қызық, әзірем қызық бола тұрды жігіттер. Дәрежесі және өсін деймін да жігіттер. Сол үшін ағайдамызға стрим мынандай бола тұрды деп, қарпақта игролықтарымыздың бәрі жиналып осы жерде болсын жігіттер. Жоғарыда дәрежеге стрим болады, турнирлер болады. Олар да бесплатный болады жігіттер. Сіздер жиналсаңыздар, сіздер қолау көрсетсеңіздер. Ең алды игролықтар, ең как стример боламын деген игролықтарымыз жігіттер. Осы жерде болады, құда қалесе. Барлығын қолаймыз. Бірақ жігіттер. Не қалды жігіттер? Как? Әзірде топ 1-ге бір RPI топ 5-ке шегем 600-тан берілу керек еді, 120 лайк болған кезде. Сіздерге шанс беріліп еді жігіттер. 141 болып қалды. Енді қайтып да ойны қылсақ болады жігіттер. Так 600 қойылды, бірақ әрбір матч үшін. Бірақ енді маған өкілемес қой жігіттер, мен айттым ғой. Бәріміз бірген деп жігіттер. Және қоймай жігіттер, кейінгі матч және болады.
XS. Отырам шекер.
Так, жігіттер. Дейікті сегі ұрықлары қорлан қойыңыз жігіттер. Так. Қай жақта. Сәз. Алекс. Паре. Заксой. Сяза. Ага. Тут он не на юж закрутил. Так. Фаре. Закса. Сяза. Шкел. 16 команда. Плюс игрок. Джага. Хан. Фреш. Все ясно. Береге тапқырларды ona кете білмең. Блокқа тұпсы. Так. WG. Таза команда біз. RS әмде VIP рухлана қарсы. Рыш, давай. Молодец. Қатты қуанышлы. Хап, да. Сейчас. Хан. Бұл біздің 95 емес. Асу, майор, монстер, да. Бұл 95 рублей емес жігіттер. Так, ол жақта монстер, Хазиме, Джаггер. Ол жақта. Что там? Айназар кеп тұға жігіттер. Апачи. Али Про. Айназар. Сола. 7 килл. Қазірде жаман емес. Что там, мужикта? Мәселеге. Қызық файтлар болады аз бұл жерде. Жеңіл ода белгісіз. Себебі барлық команданың капитанлары жиналып қалыпты. Апачи 6 килл. Апачи, жаңа үйіңді таудың сен. Випті жаңа үйіңді таудың. Эверест, Айназар. Эверест, аха. Ол жақта хантерлер де бар. Қызық файтлар болады қазір. Али Про, Сола. Кімлер бар жақын ортада? Кімлер араласады? Қазіргі файтларға. Граф. Нок. Ол кетті қой, зиян жоқ жігіттер. Қалай қосамыз? Әзірде кейінгі матч үшін. Су матч толсады, и сразу ID пароль тасыланады жігіттер. Сол кезде қосылсаңыздар болады.
Нуп. Спасибо, вкусно. Весело. Полос команда. 26 игрок. Да, команда ұйымды игроктар статистикасына қарайтын болсақ, қазірде командалық ойын болып тұрды. Нәтиже болып тұрды. Бұл жерде Эверест командалар ішінде бір өзі қалыпты. Зиктар, именно мен өзім күткен жағдай келді. Крайны звонок. Бұл РК капитан еді, бұл Кен капитаны Эверест. Ал бұл жақта VIP юрок бар. VIP'тің ең алды юроктары бірі. Айназар формада емес. Аз болса сәрге. Қантелер келді. Бұл жерде стример. Цеза әзірде стрим қотқан. Есіңізге салып тұрған жектер. Біздердің есіңізге салып тұрған. Біздердің даже мен де ұмытып кетемін. Эверест. Цеза. Сез азырда стрим болатыпты жіктер. Қалай болды, қалай күтіп алды, қаяқтан қалай келді, бұл файтлардың даусын қалай есті, кім барайық деді сол файтқа, барлығы сол стримінде айтылып отырды жіктер. Ондай енді сөйлесіп отырады ғой жіктер. Солардан техникасы қалай? Қай жерлерден күтіп алсаңыз болады. Ойын техникасын ядлап алып, енді ядлап алу оған аңсат, енді бір еуроқтың жіктер. Стрим снайпер қылын қалесеңіздер. Епке алсаңыздар. Себебі Цеза негізі айтатын болсам жіктер. Цеза бұл 2 жыл алдын бастаған адам стримді. Біздерде бар жіктер ертерек бастаған, бірақ ол кезде біздерде Қарылпақта қолау деген дәже қазірде жоқ. Төмен жіктер. Басқа елерге қарағанда Қарылпақта соны көтеруіміз керек, бірге көтеруіміз керек. Ол 2 жыл алдың қазіргі қолауды көріп тұрсар жіктер қаншел екен. О, алдыңғы жіктер. Так. 2 жыл алдың жіктер қандай дәрежеде болды естіліп көрсеңіздер болады. Цеза сол уақытта стрим қылған. Қандай контенттері де бар қызық. Көрсеңіздер болады. Цеза PUBG деп каналына жазып қоясыздар. И біздердің жіктер Extraction Game ұмытып қаласақ біздердің каналымызда. Солай. Өз килін алды. Али Про. Қайсы картада болады енді жіктер? Эрангелден кейін Мирамар картасы. Мирамар көріп отырсыз, значит, одан кейін карта Эрангел болады жіктер. Так. Ну, 3. Ну, 13, да? Игрок у нас. Алты команда, 17 игрок. Заксой, Цеза, Фарик, 6 килл. Жақсы. Ерес. Брат, будет возможно, айте бір. Жол кеттік қой. Ничего, алдында елі ойындарымыз бар қызықлар. Играть есть. Спорт, Сакия, Макия, Марас, Яро. Как? Полос, Кел. Это Арикс. Альфа. Арикс Токио. Народа. Хан. XS игрока. Зря. Ну, ага, он емес.
Так, Саке, Маке, Марас, Террор. Так, 9 kill. Жақсы. Брат, мен де оқыған жігіттер бәрін оқылаппыз қой. Что-то еспей қаласа. Брат, қалай қосамыз? Как? ID-бар жасалынады, бірақ қайсы команда қосылу керек жігіттер білмеймін. Себебі әркімнің командасы бар, и командасы жоқлар. Тегі бір немешерге барып қосылсаңыздар болады. Сарыңдай команда біздер жоқ кетті. Да, Комрат eSport па. Бұлар да топ командарымыздың бірі. Arix бар, Комрат eSport, Fresh. Да, бұл тек күштен ба. Аха. Цезар. Бізде 4 команда қалды. Arix, Hunter, Комрат eSport, XS. Аха. Да, подожди, все. Да. Да, Марвис еще какой-то. Да, Саке, Маке, Марс, Комрат eSport, тұр. Да, зонада қалды бойы қалмыз. Комрат eSport, топ. Саке, Маке, Марс, Террор. Келісіп қалған яқларда 12 kill. Комрат eSport әзірде топ. 12 kill. Жаман емес. Fresh, Хан, Джага, Lovely Boy. Қазірде XS 9 kill. Бұл да жаман емес. Топ 2-де. Қазірде топ нәтиже көрсеткен командамызда киллерді жақсы қылып отырды. Ау. Так, топ 3-те болса, Хантелер. Біз білген алдың ойымызда топ бірдалған команда. Саксай Фари. Когда не имеет, Андрет Цезар. 10 kill, топ 3-те командамыз. 12, 9, 10, да. Арикс топ 4-те, 2 kill. Вип топ 5-те. Как? 9 kill, жаман емес. Акс топ 6-да, 0 kill. Вип және РК. Топ 7-те 3 kill. Х, 13-тер, как 9 kill. Топ 9-да, Комрат eSport. 8 kill. Жаман емес. Топ 10-да болса 95 регион, 1 kill. Power, топ 11-де 0 kill. КР, топ 12-де 5 kill. ТС деген ол Tempest адаспасам, топ 13-те 2 kill. 2WG, топ 14-те 3 kill. Топ 15-те ВП, как 1 kill. Клаун, бұл содан. SS Donater, XU, топ 16-да 3 kill. Вип, хамде Хантелер 1 kill.
Бесек Спорт топ 18-де 3 кил 95 регион. Так, топ 19-да 0 кил. Нукус Киберспорт біз білген кез, қазірде топ 20-ны көрсетіп жатыр. 0 кил. Уха. Бізде топ 21-де 0, топ 22-де 0, топ 23-де қарапайым парекең 3 кил. Топ 24-де Enix, Соло игроклары 0 кил. МД, Экес, Титан. Так, топ 25-де 0 кил. Курат Спорт бізде топ 12 килмен, топ 1. VIP Eurocup. Почти ең көп кил алған игрок. Hamde тек күштем игроков Фрес. Ең жақсы игрок. Спасение 4, молодец. Және Ерангел, жектер, қане сұраңыздар бар ма? Ерангел. Брат, iltimos бар, паркур 50 stairs арқылы. Оған неше адам кіре алады? 50 этаждан секіретін жігіттер парковкаға. Салонукқа желание болмай қалды. Салонукты өзіңіз қайтқан жігіттер. Бізде еле салонукты айтпадық. Біздер дальше Мейрамар картасы негізге план бойынша. Япырай, біздің не қайда жігіттер? Бар ғой. Және Ерангел. Чотамын жігіттер. Және Ерангел деген дауыс келді. Және қандай бар жігіттер? Бір жігіттер. Елі 150 қолмайды солай қарсаң. Да. Алло. Так, Цеза, онда жерге шақырмаса мен Цеза. Білесің ғой онда жерде тұрмайтынды. Как ондай да мейзі көсек айтатын уақытым жоқ Цеза. Ағай болсасын бай, сен қойтып тұр, ойдыла, асық қойдыр сен. Цеза, ондай жерге шақырмаш, ілтімас сенен. Неріп шығып кететін болған. Білесің ғой өзің. Қане ол, фонк, 50 этаждан сәкіретін деген бар ма, жігіттер? Тағы болама болу керек, жігіттер, болады. 50 этаждан сәкіретін дегенге неше адам кіре алады? Мейрам ашып берейін бе? Өзің ашып бере қойшы. Да. Кеттік ойдыла. Өзің құдаларды өзің күтіп жібер қане. Кейінгі матчқа кете берейік көкпе. Так, жігіттер, сіздер жаңадан келгендер бар жігіттер. Каналға подписаться басып қояқ, қане ағыза болып қояқ. Себебі Extraction Game каналы 2000-нан жақында ғана өттік, кеше ғана өттік. Сол үшін әрпі қойылды. 2000 әр 100 ағайын қойылсақ, әр 100 ағайынға жеткен кезімізде біздер әрпі қойылады жігіттер. Әр 100 ағайын болғанымызға біздерде байрам. Сол үшін подписаться басып ұмытпаймыз жігіттер. Ағайларымызға тарқатамыз тезірек. Что-то.
Peri, New Так. Да, жігіттер, 2000 ағайын болдық қой, 200 лайк жиналмай жүрміз ғой, жігіттер. 200 лайк болса, обязательно ярфа, жігіттер. Оған ол үшін және ярфа. Егер қыздар көйлек алады, ойлар жоқ болып жүру керек, да? Так. Кеттік, жігіттер. Біздер ID пароль жігіттер сразу айтылады, оған дейін жігіттер 160-қа жіберек лайклар саны. Так. Так, жігіттер. Мирамар аштым. Мирамар емес, Ерангел болсын, ойдыла. Біздерді құдалар күтетін бола жігіттер. Анту анда, ана бола. Как? Мен шақырып жібер, ойдыла. Болмаса, мынандай қыламыз. Так, жігіттер, мында. Да, жігіттер, лобби бар ғой біздің өзіміздің алдынан план етіп қоямыз, жігіттер. Бұна именно бір бала қызметті болады, сіздер үшін құдалар күтетсіздер, жігіттер. Бірінші ауқат, екінші ауқат дегенде жігіттер барлығыса қарайды. Контролайды барлық жақсы, жігіттер. Қазірде давай, жігіттер, 160 қыз жіберек, қане, опты жіберек. Какой-то 160 и сонымен ID пароль, жігіттер, таң айтып тасталады. Жага топ 2 60 бересіз ба, жұлдыз? Яқ, 60 берілмейді, себебі жігіттер топ 2-ге бермейді, топ 1-ге беріледі болғаны. Себебі айтылып еді. Ой, жігіттер, алдың ойында сол ватч басадан мегеш давай 150 лайк жинайық дедік. Ол топ 2-ге шеген жігіттер. Ол топ 1-ге ем RP беріліп кететін еді. Егер сіздер 150 лайк сол кезде жинағаныңызда, жігіттер, барлығы айтылды. Турма, жігіттер, барлығы айтылды ғой сол кезде. И болмаса пұлын алатын жігіттер. Біздерде 100 сыйлығына қайтып жазылған болса, сол 100-тың орнына пұлын алса болар еді. Бірақ қазірде ұйықламаймыз, таңға шегем жігіттер, құда қалесе. Әзірге 160 лайк, баста жіберек стартқа жігіттер. Кеттік деп өсем. Ола жіберек, әзірге келдер бар жігіттер, сіздердің сұрап қаламын, қолдауыңызға. И азар сразу ID пароль тасалады, жігіттер, одан кесерге бүгін 200 лайк жинайтынымыз анық, құдай қалесе 200 лайк жинаймыз, болмаса ұйықламаймыз. И 200 лайк жинаймыз ғой, и потом сразу 200 лайк болған кезде қайсы матчқа кетіп тұрсақ, сол матчқа әріп ойылып кетеді сразу, сол үшін ұйықламаймыз жігіттер. Я? Қазірге 160 жинап жіберейік, сәл болсам жақындасып қояйық. 153 лайк болды, давай 7 лайк. Какой-то 7 лайкпен жігіттер жеткізіп қоя береміз. Жақылап бара береміз жігіттер. Сіздерге ID жазып қойыппан жігіттер. Сразу секундта 1 секунд кешіксе кешікеріміз, 2 секунд кешікпей таса жібереміз жігіттер. Қандай кеттік? Өзіміздің Қарлықпақша жігіттер. Сіздердің канал бұл. Барлығы сіздер үшін қызмет ететін канал жігіттер. Күнделікті Юз подарка канал. Ерангел картасы именно сіздер үшін Мирамар емес. Ерангел картасы жігіттер. Сіздер 4-ші матчқа, және 3-ші матчта Ерангел болды. Сол үшін сіздер Ерангел сұрадыңдар. Және дедіңдер жігіттер. Бұл сіздердің канал, сіздердің айтқаныңыз болады. Сіздерді қаншелі дауыс көп болса жігіттер, қаншелі алға басам жігіттер. Біде лайк жігіттер. Да, қақта лайк жігіттер. 160 лайк. Жеті алғаны лайкпен кейінгі матчқа кеттік. Гоу!
Емонна ұйқыламағанlar жігіттер. 200 лайкқа жеткен кезде сразу ярпа өліп кетеді. Оған шеге месот айта алмайма жігіттер. Бірақ көлімдегі де жігіттер қолда жіберсеңіздер. Болды. Фарик, сен қолынан келеді, мен білем. Так. Кеттік 124 болды жігіттер. Давай 160 қылып болсақ қане. Болмаса ұйқылайым жігіттер. Тамам мына жігіттер. Ойнап айттым, ұйқылмайым жігіттер. Жігіттер, білмеймін, неге де қарылбақта жігіттер қолдау аз. Бірақ жігіттер, қолдау аз емес, қолдау бар. Азғана өзіміздің жан күйдіретін жігіттеріміз көп. Бірақ ешкімге етібар бермеңдер жігіттер. Себебі бір жақсы туылса, екі жаман туылады деген жігіттер гәп бар. Сол үшін ешкімге шалғымаң болма. Өзіңізге тиісті қолдауды білдірің болды жігіттер. Ешкімге қарамаң, барлығы көрініп тұрды. Қайтешкі бар ма? Болды, Карим Жұманиязов, дұшыға. Да, айет тасасан жігіттер кіріп кетуді қатырас бірақ жігіттер. Ой, кірместен бұрын жігіттер, хаммеңіз үсеуде біргің да, и потом нормальный лайкларды, как басып тастан жігіттер. О, как Алпсиюс жігіттер, Алпсиюс хуйня жігіттер, оны аржағынан берейін деп тұрып қонға жігіттер сәрге. Топ 5-ке шегімен берейін деп тұрып па жігіттер. Бірақ сәр жап тастамайсыздар ғой жігіттер. Шерекеңізді көрсетпейсіздер ғой жігіттер. Жігіттер. Пақ етіп жігіттер. Лайклар саны 200-ге 70 пысап жігіттер. Айып тастамайсыздар ма? Кеттік пе? Кеттік жігіттер, 170 қылайық қане. Жігіттер, кеттік 170 лайк қылармыз. И каналға ағзалудан ұмытпайым жігіттер, таздан кегелер. Extraction Game каналы. 100 ағайын қойып екенімізде, ол одан бөлек ярпы сыйлық бар жігіттер. Бізде әр күнгі ярпы сыйлық бар.
Ол сіздердің орныңыз бар екені белгілі. Өзбекстанның өзбек контентінің уже тамамланғанын белгісі, жақсарып тұрып атаңыздың белгісі. Уже 2040 бүгін емес, меніңше ертең қылатын шығарсыздар 2100 алған, или болмаса ертең ары күні. Лишний подарок да сіздерге. И сол менен қабатлас, меніңше ертең емес, ертең ары күні. Или ертең қылсаңыздар да болады. Себебі жақындарыңызға тез қанша таратсаңыздар, жігіттер, сонша РП-шылықтар біздерді көп күтіп тұрды. Айтып отырмыз жігіттер, телеграмда сол әр 100 ағайынға көбейгенімізде қойылады. И телеграм каналда 1070 ағайынбыз, ол жаққа 30 ағайын барсақ бар ғой, сразу РП, ол жақта YouTube каналда уже 2040 бір зат болдық ағайын. 2100-ге жетсек ол жақта РП, осы жерге бәрі матчта қойылады жігіттер, сол РПлардың бәрі. 40 стейдж паркур ашайын ба, ол неше адам кіре алады, скелл? ID пароль жігіттер. Мен ертерек 200 лайкқа жеткізіп РП подарок ете ойындым ба жігіттер. Да, модерлердің бәрі актив қой жігіттер. Ең активтері модер алып отыр ғой. Да, жігіттер, 160 бар ғой, ма? Так. Мындай, жігіттер. Тасталды, әдейі, кіреміз тек кіру керек болғаны. Кіре беріңдер жігіттер. Көп адам ұйықтап қалды ғой. Ұйықтап қалса өзіне жігіттер, өзі балы өзіне. Ұйықтап қалған жоқ ғой жігіттер. Барлығы команда болып тұрып алады жігіттер. Бір адамды осындай тұрып лобби күтуге жіберіп қояды. Түсіндіңдер ме жігіттер? Сіздер шақында болсаңыздар, біздер жапырағындағымыз. Сіздер жапырағында болсаңыздар, жігіттер, біздер ол теректен түсіп кетіп болғанбыз қашан. Білмейді деп ойлайсыздар ма? Так, уақыт барлығы жазылды. Жиырма бес адам кіре алады. Қалғандар не қатысты дедіңіз? Сақарекенізге қарап отыра ма, скелл? Оны ең ақырында қыламыз, иә? Біздерде, как 20-25 адам қалады ғой, сол кезде, как жаңағы затты қыламыз. Этаждан сақаретінде. По кайфы сақареміз.
Так, лучше любить игрок, а? Тогда мы келеспе, ортаға нормальный пресс қояйық. Нормальный пресс қойып па жігіттер? Қойдым. Қане, көп адамды сұраныс болса жігіттер әлбетте өткеледі. Тұдайым түнеге жігіттер. Көп энергия кетіп қалады ғой. Да, Байдулла, өзі сондай өзі, шантажерлар кеп қалады өзі. Ешкімге тәуір берме. Ешкім шығарылмайды бізде, әркім, как 60 игрок ойнап атып, қалғанына шығарып не істейміз жігіттер? 40 орын бос қой жігіттер, арқайын келе бересіздер ғой. Еш болмаса турнир өткізейікші, как аузың бір жесіне шығып кетті ғой сен. Біздер как нормальный дәрежеде, нормальный как эмоция и сол атмосфераны алып келіп нормальный қылып өткізбесек, балалар довольны болмаса, оның керегі бар біздерге. Оны призовой прагмыз өткізіп жүрген шығарсыз. Лобби иесі ғой енді. Қазір ашып отыр ғой. Сол болай. Барлығы қаптап отырған ғой жігіттер. Ойла, как телеграм қарап жүр? Заказ бар саған ойла. Сіз ағайынларың болса мені кешір. Нерв шыдай алмайды оларды көрсек. Жүрген жағында жүре берсін.
Адамдар қарап ойнаса жігіттер. Қарап ойнаса ол өздеріне. Жігіттер. Задачка қойыңызшы, задачка қойылады. Одан кейін сіздермен қалай сөйлесемін сол кезде. Неге күйік қылдым мені? Заказной ғой, Инсейн. Сен кетіп қалдың ба? Короче. Білмеймін мен, короче. Инсейн, сені қалайсың, бірақ қасыңдағылар маған жаппайды, короче. Так, жігіттер, баршаға үміт. Тоқсан бес.
комментке ссылка тасталды жігіттер. Сол жаққа өтіп, қола жібереміз ютубымызда. Өзіміздің Қарақалпақтың баласы. Сеза жігіттер. Сіздің қолыңызға сеніп отырыпты болды. Бүгін хотя жігіттер, бүгін 100 лайк қылып жіберейік қане. Драстик Фан, Арикс Секунай, Арикс Токио, Арикс командасы бұлар 14 команда қартот игрок. КК, аха. Что там КК? Бір кетіп. Что там? Все, Мазабой. Ну, СС Талантер, 14 команда бұл жерде фул. Как? Маман. Киарс Кинг. 95. Граф. Майор, Кинг, Монсер. Енгес жауап кетті ғой. Так, жігіттер. Өзі сондай, бізде бірінші өзінің командасын жолат етіп қалады. Да, сол команда кейінен топ алмаса, газын береді да жігіттер, өзіңіздің командасы. Өзім шауып кеттіңіз, давай топ қақта десе, өзіңіздің газыңызды береді содан кейін. Одан кейін, как нормальный нәтиже, нормальный результат көрсетеді ол команда. Так, қазірде, как ойын ортасына кіріп келген не отырды, Конграт eSport игроклары қалай күтіп алады? Да, мұнда ғой жарты күтіп алады Марс деген. Ой, жақсы атты. Жақсы файт істеді дегенмен анық емес. Хантерлерде бар жүрде. Жүрішке той жетер. Паке! Деймейді. Хантерлер. Бізде барымызға жетіп келді ғой. Баре, ұтақсы. Аха, Маки. Бәрі ног. Маки бар. Сәке ног. Страх. Жақсы позиция алды. Жағына ғана ұшып түскен болса да. 9-шы команда. 6-шы команда Хантерлер. Бұлар 20-шы команда. Что там? Бұл жақта не хабар? Так, DWG Rich, Nitro, Салаватин, DWG Simple. Салаватин, Маркел. Ага. Так, жақсы. Писали. И страх. Дым. Кому? Что там бүгін? Деймейт деген игрок. Жақсы ойнап тұр ғой. 20-шы команда игрока. Конграт eSport игрокына қарсы. Маке, өскен алды. Сразу ғой мені күтіп тұрған екен ғой деп. Командалыстары. 9-шы командалыстары. Бұл жаң ангарда. 3 команда 3 жақта тұрға. TW жаға ешкім пил бермей тұрға. Да, бізде таза командалар біздердің ойындарымызға сіңісіп кетуге шеттенген командалар кейін болады.
қандай команда келсе, сол үшін біз таза команда дейміз. Қандай дәрежеде келген команда болса, бізге келіп, келе сала нормально результат көрсетіп кету қиын болады. Қайсы команданы көрдіңіз, жігіттер? Келе сала айырып кеткен команда ешқандай. Анау мынау командаға беріп қоймайды біздің командалар, жігіттер. Елі бар скел. Одан кейін де тағы матч болacak 5-ші карта. Себебі актив зор. Балалардың бәрі актив. Балалардың бәрі отырып 200 лайк болуымызда. Себебі 200 лайк болсақ, именно сол кезге дейін жетіп келсек, сол кезде қайсы карта қойылса, қайсы енді низат ойнасақ, сол матчқа егер 200 лайкқа бүгін жетсек, жігіттер, жетуіміз керек, себебі ұйықламаймыз. Бүгін азанға дейін. 200 лайк жинап тастасақ бар ғой, жігіттер. Сразу сол матчқа ярпа ойып кетеді. Жігіттер, қайсы матчты ойнаймыз десек, сол матчқа ярпа. Давай кеттік. Соған дейін тезірек жетіп бастайық. Ұйықлап қалмастан бар, жігіттер. Enix, Evil Not Elon, Umrati Sport, SS, донатер. Иксу база. Бахама, Яхмаза, Иксу Маза. Умрати Спорт группа тарифня 0. Болды. Так. Бұл жақта Дастик Фан. Алексей Конай. Лордия. И гуси. Енкес бір жақта 95. Пақ етіп бияққа қарап қашады яздасик. Уйу деді, жым болып қалды Дасик. Неге пақ етіп бияққа қарап қашады. Дасик қақа. Tağlar açtık, açtık, Dastик, жадан мұнақ. Өлім бар мәт бір өзің. Командаңмен жүру керек салышын. Дастик, жалғызып қойды. Себебі, профи командалар. Әнке, 95 бар бұл жерде. Пауэрлюклар да бар, пауэрлюк білмеймін селе. Фарек. Бекзат ака болады, ай, скел, что там? Команда. Инкяс, легенд, Фарик, Локяс. Ой, Джора, деп көтеріп атыр ел. Дым, аха, 95 регион өкіларда бір ашылысып кетті. Көмкеріп шығады.
Yeter 35. Vay. Gidip durmadan. Ha, piyasali. Любой лидер. Да, шаманы мест. Лавынуда. Так, сой. Sen demet nok bulda. Так, сой. Фари. Яникс. Номер команда 29 игрок. Дается. Да, хантерлерді. Бұтан, жүрін зонаға деді. Алып кетті. И бұл жақта Power. Арикс. Так, Арикс ирукта. Тайын, екінай. Ой, ируклара. Жетіп келуде. Да, Power. Full түрі. 95. Power, Hunter. Урати Спорт. Ең қолғы ирукларымыз. Или бар бізде. 10 команда 27 игрок. Соло брать. Соло грот па, қалай жектір. Соло борс. Соло деген. Соло емес. Сквад бұт. Дуа бұп тұрғы бұл жерде. Кантелер. Цеза. Батыс оғырды деген қайсы карта? Жектір білмедім жектір. Қайсы карта болсан. Выходит, пой. Соло. Кротч. Борс. Техничне. Сиспенмик туда. Заксой. Да, sen skill zorsun, sen aktifsin. Birinchi o'rindasan aktiv bo'yicha. Aspa hech kimga to'g'ri bermang. Va, Zaksoy. Frontlar aniq ko'rilgan. Игрок массасы hozirda minus 8 komanda, komandalar soni azayuda. Игроklarimizdan beter komanda azayib boradi. Zona kichkina. Как? SS XO Power. KRS Euro'da zona kirib keldi. Menimcha eng yaxshi pozitsiya Hunter'larda bo'lsa kerak. Jihaz jaqdan kuta oladi, как eng опасный edi. Qavfli pozitsiya. Eng yaxshi pozitsiya bu Enix'da. Так. Bu yerda yana Hunter'lar bor qo'ydi. Walkers. Ko'skiber sportchilardan birga. Farik. Walkers Legend. 4 gol.
Жігіттер, қане бір жетіп қол жіберейік лайкларсан, 3 дана лайк. Так, ойыным ашымайтып жігіттер, неге пинг андай, неге лут жоқ, анау мынау деп отқан болсаңыздар жігіттер, сіздер лайк басып, коммент жазып, подписация басып кетуді ұмытып отырсыздар жігіттер. Подписация каналға қойған болуыңыздарыңыз мүмкін, тексеріп көріңіздер жігіттер. Себебі сондай случайлар лайк басып, коммент жазбай ұмытып кеткен кездерде болып қалады жігіттер. И болмаса 5 киломен шығасар ғой. Тоқсан бес. Граф, монстр, майор, кинг. Я енке сол понял, алайын тоже жігіттер. Да, поверлюклар да бар, КРС, хантерлер да бар. Хантерлер жігіттер, файтқа тоймайтын болғанда. Азайып қосайым, юклар саны азайып қосайым жігіттер, қайтпайды. Да. Куда имеет, жігіттер, бізді сіңген. Жеті кел. Пауэр. Қарсалсар. Да, вот. Команда ғана. Так, повер. Эвион лотилон. Антилер. Так. Juda yaxshi.
Так, үш команда. Да, Заксой, болды лишін дивизионе керек емес. Тым баядыр жектер, қантайлар. Демейт 8 килл, бірақ Заксойда килл жоқ екен ғой, айтып дивизионе істейді. Неге дар килл жоқ, бірақ тын атқан жоқ Заксойда. Пауэр игроклар да бар. Сона крыша. Да, жоқ. Да, зонада. Ол жақта Эвион отела. Еникспен бірге. Олар еле файтқа арасылқан жоқ, жетіп келе жақ. Олда нәхе гранатасы бар. И Power Ryzen'да кіре саласы ұзылып жатып алды. Ryzen. Демейт, Заксой, Эвион отела, олар. Япырай. Екі команда бізде Эвион отела. Онда Хантерлер. 2-ге 3 жағдай. Давай, жігіттер, 170 қыл жіберек қана лайклар санын. 167. Давай дальше басамыз. Демейт, Заксой. Да, и Заксой абайлау керек, ол жақта 1-2. Екі команда ең бір-бірін оқтан бар. Заксой. Дегенмен біреуін алған менен екіншісіне ашылып қалды ғой. Заксой, есап қалмайсың ба? 2-ге 3. Жағдайда. Так. Бізде Эвион отела. Қазірде 5 килосы мен топ-1. Так, Рокет. Бладов. Медведь, Эникс, Бека. Как 5 килл. Так, топ-2-де болса Хантерлер. Біз білген Хантер. Демейт 9 килл. Және Цеза 1 килл. Команда сауында 10 килл. Хантерлер топ-2 жаман емес. Топ-3-де болса Power жіктері. Команда сауында 9 килл. Ryzen, Невайс, Бот, Коска 9 килл. Топ-3-де. Топ-4-де болса Нукус Киберспорт бізде. Вокет, 4 килл. Фарик, Легенд. 8 килл семен. Топ-4 Нукус Киберспорт бұлар. Пайпес, Али, Любай лидер. Псех, топ-5. 6 килл. Топ-6-да болса Иксу Маза, Страх, Ноб, Донатер, 1 килл. Топ-7-де болса Маман Ютуб, Псех, VCF игрока. Керас Кинг, как 4 килл бұларда. 95 регион. Топ-8-де 1 килл. Сола жіктері 1 килл. Топ-9-да. Топ-10-да болса Конграт Еспорт 2 килл. Арикс топ-11-де 1 килл. Так, Нукус Киберспорт, Альфа, Эксперт 0 килл. Топ-13-де болса 1 килл жіктерден. TWG топ-14-де 1 килл. Робика, НТР Пош, Тиан, К. Ярош, Рейш игрока. Топ-15-де 1 килл. ТТС. Ондай болмайды. Тәні жекті топ-16 0 килл. Топ-17-де болса Вип, Әретилкардан 1 килл. Парабой 0 килл. Кайфарик 0 килл. Топ-19-да. Так, Эвион отела 5 килл. Короче, жектер, әзіргі матч үшін топ команда. Осы команда жектер. Топ-1 алда болды жектер. Топ-1. МВП кім? Сол игрокымызға 60 берлі жектер. Әзірде Демейт. Ең көп килл қылған игрок 9 килл. Тема Фантерс игрок Вокес. Тема Фантерс игрок Вокес болса ең жақсы игрок. Спасение 2. Молодец. Эвион отела игрока Медведь. Ең ақыр киллер командасы үшін мәдеді жектер. Топ. Следка дедова. Последний кров. Ең ақырға Хантогусеса. Последний уничтожение. Ең ақыры килл есі жектер.
Evil Nutella. Hozirda top 1. Давай, житер. Даже его сам сбрать желание отпрыма. Ketdik, bajigitlar. Так, житер. Актив бойынша житер отырып қалатпыз ғой. Алып.
Так, жігіттер, там ұйықтап қалмадық па? Короче, мынандай қыламыз. Тағы прак бола ма, болмай ма? Болады, жігіттер. Просто так. Давай лабиринт ойнап көрейік, қане. Что там, лабиринт ойнап көрейік? Епайту. Лабиринтті, жігіттер, тартып алың лабиринтті. Лабиринтті алу керек, жігіттер. Лабиринтті скачать етің, жігіттер. Лабиринт. Лабиринтті шығып кет алған бірінші болмаса көреміз. Меніңше бірінші игрокқа берек, жігіттер. Лабиринттен шығып кет алған адамға 60 жігіттер. 14 игроктан 14 игрок кіре алады, білесіздер, иә? Тайым болың, скачать етің. Сол лабиринттен шығып кеткен адамдарға онда мәке қарап отырасың, онда үзірлі болсын, иә? Басқа игроктарымыз кірсін ғана, жігіттер. Что там, жігіттер? Давай, не ойнасың да, ойнаса, әйтеуір күтіп отырмызға. Болды, фина. Болды, кірін, жігіттер. Паркур ма? Паркур, давай. Болды, жігіттер. Біздер ұйықламаймыз, айттық қой, ұйықламаймыз, жігіттер. Бүгін ұйықламу жоқ. Барлық юркаларымыз қолында. Біздер не деп ұйықлаймыз?
Мен микрофонды өшіріп тастаған екенмін ғой жігіттер. Жаңа бір көріп отырмын ғой. Микрофон жігіттер, болды. Дауыс жоқ деп жазайық әмме дегенше жігіттер. Стрим таусылсын, Фарқат, не болды? Микрофон дауыс жоқ деп айтсаңыз болды жігіттер, мен ұмытып кетіппін ғой. Бұл суда. Жігіттер, кірің, лабиринтна. Уже кіріп атыпты балалар, алып қойыпты. Балалар бар. Молодец. Микрофон жігіттер, қосу ұмытып кетіппіз ғой. Микрофон жоқ деп айтсаңыз болды, құқтара берген жігіттер. Ай, сәрам бір. Микрофон дауыс жоқ деп. Ұмытып кетіппін ғой жігіттер. Мен күнімен сәлмен сөйлесіп отырыппын ғой. Звук жоқ неге, жаңа как бір затты естіп көріп отырық жігіттер. Звук енді бар ғой. Лабиринт 885 3022. Пароль бар. Так, сізде ойнайсыз ба жігіттер? Да, мен де ойнайды екенмін. Себебі так 2 онда. Мен уақыт қойып амша айтамыз екен жігіттер, өзі толып қалacak. Уже 10 игрок, бізде 4 игрок болады, сонымен басла жібереміз. Ау, зор, бро. Болды, білем ғой, финна. Күйдірістер. О, біздің ұдалар күтатқан бала, лоббия жатқан бала. Как телеграмма қарап жер. Қайттан бір айтып жүрсе, жігіттер, мұнда ID пароль, жігіттер, және тастап беремін. Айтып жүрсе, жазып беріңге, жігіттер. Кеттік. 6-6 болды ғой. Яқ, 6-6 емес, жігіттер, мынау. 14 игрок лабиринтке түсеміз, жігіттер, лабиринтке. Лабиринтке загрузка етпек еді, жігіттер, загрузка етіп алу керек еді. Міне, настройканы басың, загрузка етіп жіберіңіз жігіттер. Настройканы басып, загрузка етіп жіберіңіз. Сол жерде загрузка ету деген шығатын шығар, бәлкім. Загрузка етпегендер. Болмаса жігіттер шығарып жіберу мүмкін. 12 игрок қазірде. 14 игрок болады сразу. Так, уже 11. Просто ойынға біріз бармай, жігіттер, бір зат бар, 68 бар жігіттер. Бірінші шықпет алғанға. Тезірек таусақ, тезірек және басана жігіттер. Қане қызық болсын, шоу болсын жігіттер. Да, жігіттер, бүгін 200 лайк жиналса, ярбо өліп кетеді жігіттер. Ешкім білмейді, не қызы екен, не қызы. Да, жігіттер, бізде де білмейміз не екен қызығын жігіттер. Лоббияға кірін қыздар. Өзің қызсан ғой. Қаламқас. Так, не болатын білмейміз жігіттер біздерді. Лабиринт. Жазып қойыпты лабиринт деп. И популярный деген картада тұрған екен жігіттер. Біздерді ойнап көрейік. Это кайф алайық жігіттер. Әр күні кеште сондай кайф етіп ойнайық. Парық жоқ, басасақ баса жіберейік. Кеттік. Ешкімді күттіргіміз келмейді. Кейін паркур болсын да қызық. Паркур деген қандай екен білмеймін ғой жігіттер. Паркурдан ойнап көреміз yaxshi. Машин жарыс па? Парк жоқ жігіттер.
Болды жігіттер, басқа қызық болсақ қане. Маған қызық болып тұрып не болатыны. Әйтеуір шығып кететін жер болса шығып кете алған жігіттер. Себебі алып сөз таласы ешкімге тауар берме. Енкес топ, еле енкес топқа жігіттер. Да, мен әбілден емеспен жігіттер. Мен де матчтамын. И мұнда ғой. Біздер қақтамыз. Қалай шығып кетеміз. Жігіттер. Так, қызық онлайн деп тұрды. Ла. Так, жігіттер, қалай шығамыз? Білмеймін жігіттерім. Яу. Қалай шығамыз жігіттер? Қызық жағдай. Мен қашыда. Жота бір секрет бар. Мен тауып қойдым. Так, талмадым. Алдам қалдым жігіттер. Кім шықты бұл жерден? Кім шықты? Ой, мен ашайын деп тұр ғой жігіттер. Құдай ойын депсіз, мен барам жігіттер. IQ атак бұратыңызда күшті ғой жігіттер. Так. Ойлану керек, ойлану. Негізі алға ашу керек па, қаққа ашу керек? Да, жотам. Да, жігіттер, білмеймін, отқан қызық болacak. Қайтып ұтамыз көз жігіттер. Бұна жек бару керек. Қызық жігіттер, ойланып отыру керек негізі. Мен таба алмай жігіттер азыр. Кете берік.
Олай болмайды ғой жігіттер, не жылдам біреудің IQ-на пайдалану болмайды ғой жігіттер. Екіге мен бірінші бара жатқан жігіттер. Алжастық. Қап қойдық. Енді алжасып кеттік. Так. Да, hazır Jenny. Bir aylandır жүрдік ғой. Jenny ме? Jenny алдандық па? Біз жеттік жігіттер. Епрай, баяғы жерге жетіп кеттік пе, не болып кетті? Басы шырайландырды жігіттер бар. Жігіттер, отқанға 600. Что-то отқанға жігіттер 600 емес, әріп берем. 600 емес жігіттер, себебі бұл басы күштілердің ойнаған. Ұтылдақ жігіттер, барлығымыз ұтылдақ. Ryzen да? Мынау лабиринтте не қылу керек өзі, түсінбедім ғой жігіттер. Емше. Shit.
Çıkıp gidiş kalsın. Sen o da. Oldu. Қазір ойнаймыз. Елу этаждан сокремщиктер. Да, картаны алың. Елу этаждан сокрес. Және 60-тан жігіттер. Қазірді Ryzen алды. Бірінші 60-та. Бірінші 60 Ryzen жігіттер. Так, жігіттер, ID пароль келген болу керек. ID келді жігіттер. ID сіздерден айналсын ID. Жігіттер, 600 па? Да, 600 жігіттер. ID анау жігіттер. Пароль бір. 600 қой, әр матч үшін жігіттер. Бізде де құр болмайды. Дұрызда қабылап қойыңда бұрады. Дұрызда да бар емессің ба? Мазабойым болды. Мазабой деген сексуальный емес қой, сексуальный никтер жігіттер жолатпаймын мысалы. Бізде. Как 50 этаж. ID. Так. Пароль. Бір. Уақыт қоймайым жігіттер. Барымен ойнаймыз. Да, кірді жігіттеріміз. Так. Кіреміз, уже 8 игрок. Кезірек, 6-шы тұрған. Кім 6-шы тұрған? Болды. Мазабой ма? Білем ғой, сені. Так. Басайын ба? Қайдым? Игрокларының сандан қыра алмай атқалар бар ма, жігіттер? Сіздерге қарап тұра қане. Кіреме дейтілер бар ма?
Так, жігіттер. Үміт шаршы стримге. Рахмет, жігіттер. Сол ұқылап қалған. 8 игрок, жетеді, 8 игроктың ішіне 60 жігіттер. 60 там жер жеткен жоқ қой. Болмаса жігіттер 60-тың ақшасын аласыздар. Қалегеніңіз. Давай 50 этажда. По кайфу, кайфын алайық қане. Так. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Мыналарға қарайма деп жігіттер жығылып өлейін деп жатқан. Короче, сәкіріп түсу керек балалар. Мен қарап тұрым керек. Қайдылан түрділіңдер ме? Жігіттер. Болмайды о. Короче, мынандай қылыңыз керек. Мыналар әзет жігіттер. Бірақ компьютер өнесің ба, Не болды жігіттер? Түсінбедік қой? Не болу керек? Что-то рейтингте қайта мен тұрмын ғой жігіттер. Екінші орында тұрмын ғой. Қор тұрып, Не істеу керек жігіттер? 1 минуттың ішінде есет қол үлгермейміз ғой. Анау очко алмау керек еді, что-то, Түсінбедік қой жігіттер. Мынау не болып
Жігіттер, бутке батсын болды. Басқа есат керек емес екен. Бізге жарасып кеткен жігіттер. Шайып кеттік қой жігіттер. Тұдайым басың деймін. Тұдайым емес жігіттер. Бутке ойнақ. Так, жігіттер, өзімізді буткемп. Короче, соло, двое емес, көріп тұрсыздар, соло, және осы буткемптен, как буткемпке сәкіресер жігіттер, тек, я? Сіздерге жігіттер, о, мынауың зор, да, жігіттер? Мынау зор, атак, кайф, жігіттер. Да, жігіттер, не дейді, сонда қалай критикат етпейді? Кім көп келғанға юз. Енді еспей қалатын жер, жігіттер. Критикат еткенге бермейміз, жігіттер, юз. Бұған сол, жігіттер. Қаз етіп ойнай берің, хаққа не болады жігіттер. Это кайф етіп ойнаңыздар болды. Буткемп таза. Так, жігіттер, ID тасталынды ма? ID тасталынды, я? Пароль бар, жігіттер, парольді тұтпаң. Bootcamp. Bootcamp, короче. Так. Старт қоймаймыз. Крысаларға бермей жігіттер.
Так, жігіттер, бұл хақиқи талантыңызды көрсету үшін имканият та, жігіттер. Просто так не десем болады. Дәрежеңізді көрсетің, болды, жігіттер. Крисал болсаңыздар берілмейді. Килл көп болғанға салынады, либо өзіңде ойнаса қызық болады, жігіттер. Мен ойнасам кім топ алғанын білмейміз ғой. Мен өзім, жігіттер, или кадр артына аям кетемін ба деймін, жігіттер. Себебі мен қолымнан графика анау мынау, жігіттер. Көбінесе кадр артында отырғам жарасады, жігіттер. Себебі комментаторға басқадан отырғам жақсы ма деймін, негізінде, жігіттер. Техник жәрдем беріп тұрғаным жақсы, себебі өзім үлгере алмай тұрмын. Киллға 100, жігіттер, әрбір киллға 100 дейі, ешкім кірмейді, ешкімге керек бай жоқ қой 100. Өй, не қастар, жігіттер, сол 5 игрокқа 5 игрок, жігіттер. Кайф етіп ойнаң болды, ешкімге керек емес болса, керек емес. Қайта игроклар аз болса, өзіңізге жақсы, жігіттер. Так, басың, жігіттер. Не қыласар, басқалар, жігіттер. Соңылған ма, сонда 5 адам, жігіттер. Ой, сол 5 адам ішінен қайта 60 юсыңызды алың болды, жігіттер. Қазірде Фарик, Нитро, Райзан, Апачи. 4 игрок, Жедай жақсы. Келің, алың. Финна, кірсең болды ғой, бәлкім алар ең. Баса бер, жігіттер. 4 адам, жетеді. Так, жігіттер. Лоббиға кірің. Абды, алло, не қыламыз? Тоқтатайық, адам жоқ. Яқ, баса берін, жігіттер. 4 адам ғазет ойнап болды. Басқалар, іші бейсін, жігіттер. Баса бер, кеттік. Дауыс бар тұрған жоқ па, жігіттер? Кеттік, баса бер. Ой, сіздер үшін ғой, жігіттер, сіздер үшін. Ой, не істейсіздер басқаларға? Так, бүгін түнде пабық тартып қойаман. Винная, сол ғой, жігіттер, сол ғой. Это кайф. Так, жігіттер. Тут кеп, көртігін жоқ. Еще ұтқан қалып сөшілді.
WG Nitro, Ryzen бұл қарапайым қарекен. Apache, Vipiruka, Henkes, Varik, Volnogoski, Sport. Капитан. Молодчиктер. Құлады біздер. Ұйықламадық. Сағат 5:23. Біздермен еліге шейін болған бар жігер. Рахмет жігер. Фарик тұрды. Apache, кел деп тұр. Месіне тұқ бар. DWG Naruto. Да, бұл жақта Ryzen. Так, жігер. Топ бар, MVP. MVP деп қой жігер. Топ бардың өзіне 63 жігер. Мәді перілі жүреді. Apache-ка. Самолет. Ертеңнен бастап қатын заман бойларға финал болды. Күнде ұйықлап қалды дейді жігіттер. Бүгін үшінші шансың жігіттер. Ұйықлап қалардың. Так. Ой, бізде финал күнде болады дейсіз ғой. Бізде күнде дейсіз ғой. Apache, Ryzen, Nitro, Farik. Да, Farik уже. Да, Apache. Да, Ryzen да орында. Farik Nitro'nun жоқ болуда. Уже 3 урок қалды. VIP, Henkes, KKR. 3 команда. Группалары. Барлығы келіскенде. Bootcamp'қа сәкіруде. Мала деген жігіттер. Әркімнің үстемлік жақлары бар. Азам мен гранатаны туып атсыздар ма? Apache және туды біреуін гранатаның. Жігіттер. Farik, Ryzen, Apache. Да, Vipiruka, Apache басуда. Аха, Apache әмде жасаласы Farik. Что там Farik? Да, күтуде. 60 жерде тұрған жоқ, біледі жігіттер. Это нормально, даже сонда білмейді ғой фани біздердің балалар. Даже 150 лайк, 200 айттым ғой, даже РП қойылады жігіттер. Балалардың өздерінен ойбалы жоқ. Бірікпейді. Жігіттер құтырып атырғымда 2 игрок. Да, мен Bootcamp королеп 2. Apache әмде. Farik. Брат, паркур қылың ұтымас. Именно 2-3-4 игроктан басқа емес ұйықлау отырып жігіттер. Болды, жігіттерлі бүгінгі. Себебі. Ертеңге менерге қалу керек. Apache 2 килл, Farik 1 килл. Да, қызықлы болды, ешкім қашқан жоқ. Farik, да, Apache 1, Farik 2, Ryzen 3, Nitro 4. Apache 600. Молодец. Маған саласың ғой, Ригма. Пархат, айлай.
міне келіп топыр алып кеткенде айттым буткемп көрсеңіздер аласыздар дедім жігіттер. Ана китайский зоналарын түсінбедім жігіттер. Не болды, не қойдық? 1 минутқа әм жетпей тозып қала береді. Не істедік, не қойдық, не қылу керек білмейміз жігіттер. Болды ма, брат? Болды ма сонда? Да, жігіттер, бүгінге болды. Апачи. Ең көп килл қалған екен. 2 килл, ең жақсы Ryzen, Апачи ең ақыр килл есе. Так, 2 килл мен топ 1. Да, осы жерге жетіп келген жігіттер баршаға рахмет. Актив болған баршаға. Стрим бүгінше таусылды. Бүгінгі жетелі. Паркур жығмамайды. Ой, жігіттер, болмайды, жетеді. Шығып кетті ма қайтадан? Сен шығып кетті дейді, кіргеннен көрмедім ғой. Так, жігіттер.